мәселенің мәнісін білгіңіз келсе өнерлінің өрісін көргіңіз келсе мархабат қайырлы күн қымбат көрермен жібек жолы арнасында мархабат ақпараттық танмдық көңіл ашар бағдарламасы біз бастаймыз сонымен әріптестер көңіл күйлерің қалай көңіл күй ерекше тамаша несімен себебі бағдарламамыз бүгін ерекше басталды қалай дейсіңдер ғой иә yeah? қалай қалай отырып бастадық тамаша <laughs> Ау, <сіздік. laughs> менің көңіл күйім өте <ойшы> керемет <laughs> ага. бірақ қазір а, тіптен құлпырып жаңағы тіптен бір әдемі болып кететін сияқты көңіл күйім дұрыс айтасың наргиз оған не себеп оған не себеп оған себеп ән тыңдаймыз қазір бірден ән тыңдаймыз иә тамаша мен де ән тыңдағым келіп отыр негізі ендеше мархабаттың студиясына керемет әнші музыкант мәди ырымбаевты шақырайық мархабат мәди алейкум. мәдидің достар бірден әнін тыңдайық тамаша мархабат хабарды әннен бастасақ алғашқы қонақ жаңа әнімен келіпті Мархаватта мәди рымбаев композитор ретінде менің бірінші жұмысым болған Әзір бәрі де осылай кішкене бетті ретро жаққа барып жатыр сериалға түстім алғашқы рет be the man So uh -huh. мәдидің отбасы анасын барлығын білеміз ғой жалпы мен ә, сахнада осы студияда ә, әлидің билеп ән айтқанын білемін ал мәди сіздің билеп тұрып ән айтқаныңызды бірінші рет көріп тұрмын сондықтан биіңіз өте ерекше күшті билейсіз ғой былай маған маған <с> бір <excited> би үйретесіз бе азір бір қимылын бір саған ғана емес негізі наргиз да қатты үйренгісі келіп отыр онымен қоса мен де қатты онда бәрімізге бір қимылын көрсетіп жіберіңізші бір екі үш төрт бір екі үш төрт бір екі үш төрт енді соси, соси, сіз бір екі үш төрт деп тұрыңыз біз қайталайық бір екі үш и бір екі үш төрт біраха жоқ бірінші бастаймыз ғой а оң жақтан ба жақсы саймызал екі үш бір екі үш төрт жақсы арнамызға енді ғана қосылған көрермендер болса қайырлы күн бүгін мархабат бағдарламасын біз бастадық бүгін бізде алғашқы қонақ әнші музыкант мәди рымбаев бүгін бізде қонақта қош келдің мәди рахмет қош көрі мәди отырып сұхбатымызды жалғастырсақ иә мәди студиямызға қош <пас> келдіңіз сізді көргенімізге өте қуаныштымыз жаңа ғана сіздің шырқаған әніңіз бүгін ғана шықты иә қазіргі yeah. таңда еліміздің барлық платформаларында тыңдауға болады солай ғой тыңдауға ә болады эпл мюзик бар Spotify бар одан бөлек көптеген тыңдайтын жерлер бар ғой солардың барлығына шықты бір сағат бұрын ғана шыққан ән керемет мархабатта бүін эксклюзив иә ән бір жыл бұрын жазылған иә естуімізше шынымды айтсам негізі бұл ән 2018 де жазылған болатын екі мың он сегізде иә аха ол әннің бірінші нұсқасы бар ол бірінші нұсқасы да интернетте жүр барлық платформаларда бірақ сол нұсқасы маған қатты намаған негізі сол үшін бірақ ән ұнайды да а тех, техника жағынан аранжировка жағынан кішкене әлсіздеу болдым сол кезде көңілінен шықпады Көңілінен иә сол үшін осы әнімді қимай ыыы жаңа бір күшпен жаңа біліммен жазылған ән сол әнге жаңа леп жаңа дем бергім келді ғой негізі иә yeah. сонда осы уақытқа дейін ja, сақтап ябейсиас. келдің иә ал би ше би қашан қойылған би қойылмады импровизация қойылмады би жаңағы жай импровизация жаңғыә импровизация болса иә қойылған би қандай болады биге қабілеті бар екені <laughs> бірден ақ бірінші нотадан ақ ә, <laughs> енді белгілі болды ғой иә әріптестер ол деген меніңше заңдылық сияқты себебі өнерлі отбасыдан шыққан жігіт енді мен жаңа ән шырқалып жатқан уақытта м бір әнші ойыма келді қазіргі уақытта белгілі әнші дуа липа ә, дуа липаның бір ыыы ә, фишкалары дейміз ғой соларды көргендей болдым музыка жағынан иә бар соның бәрі ә, бүгіл дуа липа джексон брно марс уикендтің иістері бар иә иә сол енді бұл қазір ыыы ә, былай поп трендке айналған ыы ә, стайл қазір бәрі де осылай кішкене бетті ә, ретро жаққа бұрыпватыр мхм mm -hmm. мен де қатты осындай стилистиканы жақсы көремін ырғақты ностальгический көңіл күй беретін стиль мхм екі мың он әлде екі ба есімде жоқ сол жылдары көп әнің шықты сенің одан кейін біраз пауза болды негізі пауза болған жоқ бірақ екі мың он сегіз мен біраз жұмыс атқарған болатынмын екі мың он тоғызда менің алғашқы ыыы ә, шыққан болатын мхм альбомның ішінде он ән болды сәтті шыққан өзіме қатты ұнады өзің жаздың сөзін әуенін бәрін әуенін аранжировкасын өзім, әуен ә, әуен, өзім жаздым бірақ текст жағынан мен ә, көптеген текст жазатын достарым бар аха ә солардың көмект, көмектерімен шыққан әндер болатын сол альбом шыққаннан кейін кішкене ары қарай жұмыс жасқа, ә, жалғастырылды бірақ карантин ә басталғалы бері кішкене иә активностьтім кішкене былай азая бастады ә енді осы сол қалпыға қайта оралайын деп тұрмын қайтадан шығармашылықты қолға алып қолға алдым иә өйткені жақсы жаңа хиттер жазып осы жыл жылдар бойы көптеген ыыы ә, мәселелер болды ә, мәселе болғанда ыыы сабағым болды ыыы биыл дипломымды алдым егер қателеспесем өткен. екі жыл бұрын алдың ғой иә екі жыл бұрын и осы жолы магистратураны бітіріп тағы да бір диплом кішкене жақсы енді мади диплом демекше, ө, мен ө, білемін әріптестерім білетін шығар негізгі мамандығың музыкалық драма әртісі боп басталған басталды бірақ енді алдағы уақытта театрда жұмыс істеу а былай болды ғой енді ғана академияға түскенде ыыы мен иә муздрама факультетіне түскен болатынмын бірақ ыыы бір жылдың бір жылдан кейін бірінші курсты тәмамдап ыыы эстрадалық музыкалық драма әртіс мамандығын бітірдің ал қалған курстарды ға көшіп кеттім факультетіне ауысып кеттің ғой иә иә бірақ эстрадада болғанмен мәди кешірім өтінемін сөзіңді бөлгенім үшін неге ауыстың өзімнің шешімім толығымен бәрі дұрыс болды просто өзім бір басқа факультетке көшемін деген ой келді енді мадиді өнерден бөлек бір жақсы бір аға ретінде білеміз енді инстаграмнан қарап отырам зейінді өте қатты бір жақсы көріп суреттерін салып менің жүрегімді ерткен осы зейін деп салып қойған бір өсіп жатыр ма зейін қалай денсаулығы файт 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 бәрі жақсы кеше ғана бірге толды тұсауы кесілді негізі бірге он жетінші ақпан күні толған болатын бірақ біз отбасымызбен бірге жиналып ыыы ә, демалысқа бардық тұсауы кеше кесілді аха ә -ә. енді бүгін мархабатта жаңа әніңіздің тұсауын -ә. кестік Ө, өте қатты қуаныштымыз осылай мархабаттың төрінде жақсы әннің тұсауы кесілгеніне жалпы бұл әннің аты ә, е деп аталама? ма ен уай уай е а нн толқынға ен а, а ен мәди жаңа ғана айттық қой карантин ә, басталғанда үм, бәріміз енді үйде отырдық сіздер ә, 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 әли оқапов яғни ағаңызбен бірге ә, неше түрлі фильмдерге саундтрек музыка жазған екенсіздер оны әлидің өзі естіген едік енді сізден де сұрайықшы жалпы ә, музыка жазасыздар ән жазасыздар фильмдерге иә карантин кезінде композитор ретінде менің бірінші жұмысым болған негізі негізі сол сериалға кастингке барғанмын қай сериалға бір тоқсан деген бір тоқсан деге интертеймент гакумен бірлесіп түсірген сериал сол жерге басты рөлге негізі өзімді сынап көрейін деп барғам өтпей қалдым бірақ сол сәтте не болғанын білмеймін бірақ сол сериалда композитор жоқ болды аха и олар композиторды іздеп бастады мхм сөйтіп ыыы сол жердегі әріптес достарым ұсыныс жасап неге жазып көрмеске деп ұсыныс мен келістім негізі көңілінен шықты ма енді жұмысыңыз толықтай атқара алдым деп ойлайсыз ба ыы атқаралды бірақ одан да жақсы болатын еді деп ойлаймын өйткені ну ол енді мен бастамасы ретінде барыш, енді. Yeah. бастамасы yeah. ретінде болады енді жастардың көңілінен шыққан сериалдардың бірі ғойс бір тоқсан иә мен өзім иә әлі күнге бір тоқсанның өзінің аудиториясын қалыптастырған мықты жобалардың бірі жастар арасында мектеп оқушылары арасында мәди енді қазіргі таңда шығармашылықта басқа тағы қандай жаңалықтар бар бір ай бұрын бейнебаяным шыққан болатын бүгін әнім шықты тағы бір бейнебаяным шығады ыыы сол бейнебаянда мен креативный продюсер ретінде ыыы жұмыс атқарғанмын өйткені кадрда мен жоқпын деп айтсақ та болады аха қай әнге ә, жаңа әнге аха әннің аты қоштаспаймын аты қоштаспаймын қоштаспаймын иә қазір ә, монтажда аха өзімде шынымды айтсам әлі көрмедім қазір ә, монтажда күтіп отырмыз содан кейін енді бі, бәрін монтаждап монтаждап шығаратын боламыз тамаша жаңағы ен деген әнге бейнебаян шықты шықпады жаңағы бір видео ма ол негізі иә отбасыларыңызбен бір тамашалап отырып жаңағы ыыы роза апайымыздың реакциясы а ол сол бір ай бұрын шыққан болатын а ол басқа әнге басқа әнге ма қандай әнге ыыы әннің аты сол ыыы ол мен мен бір өзім емес екеу ыыі қуаныш нұрғазы деген ыыы мықты музыкант бар Сонымен бірлесіп дуэт жаздық сол әнге иә ыыы бейнебаян түсіріп түрлі әртүрлі адамдардың реакциясын түсірдік аха осылай like? <laughs> тамаша мәдидің ә, жақсы бір мен тыңдайтын әні бұл қайтар қайтар деп аталадын ән өте сәтті шыққан әндердің бірі досыңызбен жазған ән ол иә yeah, менің сүйікті әнім аха сіздің сүйікті әніңіз мен <laughs> <laughs> шоколад деген әнді жақсы көремін мәдидің рахмет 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 шоколад ен қайтар қоштаспай сол <Sol, Sol. sol>. сол сендер сол бір кеш деген әнді тыңдаған жоқсыңдар сол білемін ол иә сосын Ө... сен бүкіл шығармашылығын беске білесің жылтырақ деген әні бар енді мәдидің әндері өте көп ыыы ә, еститін ыы баршылық мәди негізі бағанаға айтылған әндердің ішінен өзіңе жаныңа жақын әні бар ма қайсысы қайтар шығарх мәди енді бейнебаянды жарыққа шығарайын деп жатсың жаңағы киноның кастингіне барыпсың енді сол бір кастингке барып өтпегенің үшін мүмкін киноға бармай жүрсің бе әлде а жоқ жаңалықтардың бірі ыыы осыдан ыыы екі үш ай бұрын мен сериалға түстім, алғашқы рет иә қандай сериал система атты сериал бұл ыыы енді шығады иә система енді шығады иә аха ой рөліңіз қандай эпизод басты рөл бұл жерде негізі ыыы ә, екінші пландағы рөлдер жоқ бүкіл ә, қасып жатқан актерлер ол бірінші пландағы бас басты рөлдері да? иә рөлдер, yeah. ыыы менің рөлім ол музыкант аха пианист аха <laughs> жалпы сіз, ол сериал ә, музыкалық мектеп туралы а -а -а. екі музыкалық мектеп бар біреуі частный аха ыыы екінші мемлекеттік иә yeah. сол екінші мектептің ә, жағдай жағдайы өте нашар сол жерде интернаты да бар аха ыыы сол интернаттың баласын ойнаймын өзіңізге ұқсайды ғой рөліңіз әлде өмірде мүлдем мүлде ұқсамайды мүлдем ұқсамайды мүлде ұқсамайды иә дайындық барысы қалай болды бір қиындықтар ыыы туындыатқан кездер болған жоқ па ыыы ә қиыншылық болды ыыы ә кішкене ол андай бұзықтау бала а сіздің рөліңіз иә иә сол менің рөлімдегі баланың сол персонаждың бір ыыы жақын досы бар а бір бөлмеде бастауыш сыныптардан бастап бірге тұратын екі бала екеуі үнемі ыыы төбелесе береді аха бір кез келген нәрсеге и біз күнде 15 бес ретке дейін төбелесетінбіз кадрда а көру керек екен екен иә өте тәртіпті жігітсіз негізі рөлі қарама қайшылық иә қарама қайшы ғой иә өзінің ампуласына иә менің сол рөлім бұзықтау болды аха өмірде ондай емеспін мәди келгеніңізге көп көп рахмет сізге шығармашылық табыстар тілейміз көп рахмет. тілейміз рахмет рахмет шамаңыз келмесе несиеге жоламаңыз дейді неге қаржы саласы маманының кеңесіне құлақ түріңіз біз ақша жетпейді дейміз бірақ ақшаның қайда кетіп жатқанын сараламаймыз банкроттықты бір сөзбен айтқан кезде бұл кредитті төлемей құтылу келісім шартын міндетті түрде оқу керек қайырлы күн қымбатты көрермен эфирде мархабат бағдарламасы ал біз хабарымызды қарай жалғастырамыз сонымен әріптестер ау айдың аяқ таяп қалдыаха бәрімізге мәлім ол не сендерге жұмбақ айлық айлық түсет. жоқ басқа Несе ма yeah, несе. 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 бірден айттыңыз ә... ғой ойланбастан енді сен айлықтан бөлек несие ғой енді жалпы несиелерің бар ма сендердің ау <laughs> <laughs> несиелерің бар ма несие ә, болған жауып тастадың ба жауып қазақ елінде ең бақытты жан сен шығарсың шерхан шерханға қолшапалақ шерхан сен таңертең ұйқыдан оянған кезде ешқандай проблемаң жоқ шығар иә неге проблема бар жоқ енді несиесі бар yeah. адамдар міндетті түрде сол несиені қалай қайтарсам болады қалай уақытылы төлесем болады ертең анау үстінен жаңағы өсім өспесе екен деген сияқты ғой негізі кез келген жұмыстың кез келген қиындықтың ыыы ә, жауабын тапсаң соған қарай әрекет етсең ешқандай қиыншылық болмайды өмірде әртүрлі ситуация болады ғой мысалы yeah. ауырып қаласың жұмыстан шығып кету қаупі бар деген сияқты ол кезде ә, сенің несиең сен әрине кез келген адам несие алған кезде жауапкершілік алады бірақ өмірде болатын ситуацияларға байланысты кейде төлей алмай қалатын жағдайлар болады әрине негізі мен несиеге жалпы өзім қарсы емеспін егер де ә, бөліп төлеу болса иә yeah. яғни бірақ ақшалай иә yeah, ақшалай несие алуға мен қарсымын Үгі. себебі екі миллион теңге алсаң үстінен мысалы тағы да екі миллион қылып қайтарасың төрт миллион теңге менше қалтаңа кішкене ауыр болып түседі әрине ал егер ешқандай пайызсыз болса мысалы ә, бірақ телефон алуға қарсымын телефон емес енді өзіме қажетті мысалы кейде бір бетіме арналған кремдер былай есептесең жүз елу мың теңге шығады ал оны он екі айға бөліп төлеп алсаң мысалы айына бір жиырма жиырма бес мың теңгедей ақшамен төлеп құтылуға болады енді қандай жағдай болса да енді көрпеңе қарап көсілу керек қой енді иә ол ұялы телефон болсын мақұл ол деген көлік болсын киген киімің бетіңе жағатын опа далабың болсын негізі оның барлығы негізі дүние ол ыыы бірде бар бірде жоқ дүние ғой негізі мақұл несие аламыз ба бір пайдалы іске жарату үшін ғана алу керек мысалы балаңның оқуы деген секілді дүниелерге жұмсау керек керісінше иә пәтер ол ипотека дейміз ғой оның пайызы аз бірақ енді үлкен пайыздағы кредитті мен өзім алдым мен мысалы төрт жарым миллион теңге алатын болсам мен 10 миллион теңге немесе 11 миллион теңге қылып б иә соның пайызы жоғары болатын бо ә... да көп ә... шерхан өлім... жаңағы бетке арналған кремдер мысалы ол да өзіңе салып жатқан инвестиция ғой иә yeah. мен мысалы қартайғым келмейді сол үшін бетке жоқ енді сен деген енді бетке жағатын опа енді мен менің ойымша ақылға қонымсыз негізі несиеге алу деген Жо, бөліп төлеунеге төлеу, төлеу. де, бөліп төлеу деген бар ғой жақсы енді әріптестер айналып келгенде бұның барлығы қаржылық сауаттылыққа келіп тіреледі иә әрине сондықтан дәл осылай мен сияқты кредит алған немесе ә, шерхан сияқты кредиттен несиеден құтылған наргиз сияқты бөліп төлеуге опадалап алып жүрген қыз жігіттер қазір мархабатты көріп отырған шығарсыздар сіздер үшін жақсы қонағымыз келіп отыр ол кісі ә, мынау ә, қасқыр екен өзінің инстаграм парақшасына солай деп жазып қойыпты ә, қасқыр қыз yeah, кредит алу жөнінен қасқыр деп жақсы жай ғана қажы кеңесшісі ғана емес қасқыр маман дейсің ғой қасқыр маман ендеше ортамызға шақырайық иә мен дұрыстап таныстырайын көрермендерге мархабаттың төрінде қазір маман келіп отыр қаржылық істер бойынша заңгер ол кісі жаңа әріптесім айтып өткендей инвестиция және несие бойынша қасқыр қыз деп өзін есептейтін гүлмира қарасайқызы бүгін бізде қонақта қош келдіңіз сәлеметсіз бе деп гүлмира ханым қош келдіңіз көңіл күйіңіз жақсы ма күшті иә супер тамаша жалпы енді қазір көптің көкейінде ойында жүрген осы кредитті қалай жабам. және сондай ақ жақында ғана бір ақпарат шықты қазақстанда бірнеше мың адам банкрот деп өз өзін жариялаған екен жалпы банкрот деп жариялайтын адамдар кімдер қалай оны жариялайды оның талаптары қандай ол болашақта кедергі келтіре ме сол туралы толық мәліметті білейік деп шақырдық сізді студияға бізде көпшілігі мысалға бір миллион теңге кредитті төрт жылға алады және оны ай сайын төлеген кезде мысалға ай сайын сексен бес теңгеден төлеп жатса былай давайте бір миллионды бес жылға деп есептейік в основном көбісі бес жылға алады ғой өйткені оның қалтасы соны көтереді яғни ежемесячный платеж дейді ғой мына ай сайынғы төлем соған ориентировстай мен осын төлей аламын дейді әрі банкте де жаңағыдай мақұлдау үшін одобрение беру үшін олар осылай ай сайынғы сумманы аз көрсетуге талпынады сонымен оның сәйкесінше мерзімі ұзарып кетеді мерзімі ұзарған yeah. сайын сол пайыз сол мерзімге есептелген сайын ол көбірек болады мысалға сіз бір миллионды бір жылға алсаңыз басқа переплата басқа үстіндегі артық сомасы яғни бес жылға алсаңыз әлдеқайда көп бұны енді мысал нде айтып отырмын ғой қанша пайызбен алғанына байланысты өйткені біздің банктер елу алты пайызға дейін беруі мүмкін иәб yeah, жима жылына жылдық пайыз иә елу алты пайыз деген олөте үлкен ғой енді біздің негізі берілген пайыз ғой сол дегенмен ы ә, жиырма үш пайызбен де беретін банктер бар қырық төрт пайызбен беретін де банктер бар ыы осы орайда айта кететін жайт жаңағыны есептеп көрейікшіиә мысалы ретінде бір миллионды бес жылға алды дейік шамамен там сексен бес мың теңгеден төлеп жатыр ы ол бірнеше бір екі жылдай төлейді де одан кейін банкке барып менің қанша қарызым қалды десе сол баяғы жеті жүз мыңның айналасында әлі әлітүп иә тіпті қараңызшы бір миллион алды дейік бес жылға одан кейін ол бір жыл бойы төледі сексен бес мың теңгеден аха сексен бес мың теңге сосын банкке барып сұраса әлгі ақшасы сол тоғыз жүз мың теңгенің айналасында сонда бір жылдың ішінде ол жүз мың теңгені ғана жапқан иә yeah. банктің ғана жүз мың теңге өзінің қарызын жауып тұр сексен бес мың теңге төледі Ө, бірақ қарызы бір миллионнан жүз мыңға ғана азайды сонда тоғыз жүз қалды хотя ол бір жыл бойы сексен бес мыңнан төледі енді олар көбісінің түсінбейтіні неліктен менде әлі тоғыз жүз мың теңге тұр дейді өйткені әлгі сексен бес мың теңгенің небәрі төрт мың теңгесі ай сайын баяғы біз алған бір миллионды жабады оның үстіндегі сексен бір оның барлығы пайыз ойлаңызшы сексен бес мың төлейді адам біреудің бір қазіргі ең төменгі жалақы ғой иә yeah. соның төрт мың бес мың теңгесі бір миллионды жабуға кетеді қалған сексен мың жетпіс тоғыз мың теңгесі ай сайын банктің пайызы болып тұрады yeah. адамдар осыны түсінбегендіктен қарыздың неге жабылып жатқанын жабылмайтынын де түсінбейді де неліктен азаймайтынын uh -huh. сол үшін біздің басты назар аударатынымыз қарыздан құтылғымыз келсе кредиттен онда осы үстіндегі пайызын көбірек жабу ол қашан көбірек жабылады мысалға бір миллион алған кезде көпшілік сұрайды менің кредитім қашан бітеді сіз сол ана алған бір миллионды төлеп біткен кезде ғана бітеді сәйкесінше бізге егер ай сайын сексен бес мыңнан төлей бер десе тек қана соны тыңдап сексен бес мыңнан төлеп жүре беруге болмайды жүз мың теңгең артық барма, ма немесе бір он мың теңге артық барма, соны барып төлеу керек ха ага. тек қана төлеп қоймай өтініш жазу керек өтініш жазбаса оның да пайдасы жоқ яғни бұны ішінара жабу дейді ғой алдын ала мысалға тоғыз жүз мыңның он мың теңгесін сіз алдын ала төлеп қоясыз да сәйкесінше оған уже процент мінбейді ана он немесе елу мың бар ма елу мың төлесең ол уже тоғыз жүз мыңнан сразу елу мыңды минусовать етеді сәйкесінше оған пайыз жүрмейді а -а -а. солай жауап құтылуға болады енді гүлмира ханым қазір ретсіз жалпы несиені алып жатамыз сол енді қаржылық сауаттылықтың жоқтығынан ғой жалпы қаржылық сауаттылықты қалай үйренеміз қаржылай сауатты болу үшін не істеу керек адам алдыма келетін адамдарды ә, істерін қарай отырып мен наған көз жеткіздім неліктен кредит алдыңыз десе ақша жетпегендіктен аламыз дейді yeah. дегенмен олардың мына ай сайынғы шығындарын есептеп көрсең артық шығын көп та біз ақша жетпейді дейміз бірақ ақшаның қайда кетіп жатқанын сараламаймыз анализ жасамаймыз енді адамдарға қазір пен шығыныңды да жазып жүр десең мен сонда үнемі үнемдеп жүремін ақша ба ақшаға қатты иә мен сонда өмірі әр тиынды да санап жүрсем өмірдің ләззатын көрмей қаламын мен айтамын жоқ жай ғана сен шығыныңды да жазасың ғой сен жүз сексен мың айлық алдың қанша шығының кетіп жатыр дегенде. Ғын. сонда біз шығынды жазудың си, жалпы қажеті қанша дейміз ғой біз оны жазып қана қоймаймыз біз айдың аяғында қараймыз азық түлікке қанша жұмсадың таксиге қанша кетті сусындарға кофеге қанша кетті деген сияқты егер сенің уже мына жақта кредитіңе жетпей жатса ондай жағдайда уже мына осыған дейін жұмсаған дүниеден қайсын қысқартуға болады осыған біз саралап анализ жасаймыз ең басты сауаттылық осыдан басталады баста баста күнделікті сауат. жазып жүру керек иә мысалы шығыныңды енді да. күнделікті болмаған күннің өзінде ең ауқымды бұрыннан бері осыны істемейтін адамға кіріс шығыныңды жаз десең ага. үш күн жазады төртінші күні вообще қолын бір сілтейді ғой аған... кибір адамдар жалпы андай бір анекдот сияқты бар ғой анау кредитің бітеді мысалы yeah. оны жаптың одан кейін соны жуу үшін тағы да кредит алдың деген сияқтыш кейбір адамдар үшін мысалы ол ауру болып қалғаниалып қалды ма иә барып кредит ала салады мысалы ол өз өзін ұстай алмайды неге бұл психологиялық тұрғыдан бұны қарастыру керек пе әлде бұған да бір мүмкін кейбір адамдарға бір шектеу керек шығар шынымен банкке барып арыз жазып маған ешқашан кредит бермей ақ қойыңыз мен алмаймын деген сияқты сондай жол бар бар ма ондай жол егер ы бірінші әлгі бірінші сұраққа тоқталайыншы тәуелділік негізі кейбір адамдар кредиті бітіп қалғаннан кейін ше жұмыстан шығып кетеді екен өйткені әрі қарай өмір сүруге бір стимул жоқ та иә әсіресе жастар егер кредиті бітті ма тіпті жұмыста кейде бір бастық қатты сөйлеп жатса болды мен жұмысымды тастап өйткені мына жақта тұрған кредит жоқ ей ә, мен, yeah. б... мен бармын ғой дейді ғой ана кредит иә өйтіп айтатын кредит жоқ сәйкесінше оның ә, бір жұмыс істеуіне ешқандай мотивация жоқ сонда кейбір адамдар расымен де осы кредитті мотивация ретінде қарастырады екен яғни істеуге болады ғой мм сіз алғыңыз келетін дүниені аха ақша жинап алуға болады мысалға сізге екі миллион керек көлік алуға дейік иә екі миллионға қазір алуға болады ғой қолданған көлікті сіз айына жүз мың теңгеден жинап оны мысалға екі жылдың ішінде екі миллион төрт жүз жинап одан кейін сатып алуға болады иә yeah. бірақ жинауға деген мотивация жоқ та егер оны банктен кредитке алса енді банк төбесінде қарап тұр ғой ыыы ә, сол үшін банкке қарыз болғандықтан ол соны жабу оңай яғни бізді біреу мәжбүрлеп мына жақта талап етіп тұрған кезде банк сияқты оны қайтару оңай болады екен де бірақ өзінің күш жігері жетпейді сол ақшаны алдын ала жинап ешқандай кредитсіз сатып алуға сәйкесінше өкінішке орай осындай тәуелділік бар кейбір адамдар кредит төлеп жапқанды жақсы көреді сол кредитке алғанды өйткені солай төлеп құтылып тастайды ғи кім біледі біреулерге мүмкін сол бір үлкнм менің жағдайымдағыдай жаңа бөліп төлеумен ол жақта енді ешқандай пайыз жоқ ыыы солай алған енді қалай ол ол да проблема ма қою керек алу үшін үшінтідісияқты түлі... меніңше ақша жинауға кредит алады екен кредит емес рассрочка деп тұр ғой бөліп төлеймін дейді ол жақта пайыз жоқ қой пайыз жоқ уақыт өте келе енді ол білесің білесіз теңгенің кішкене жаңағы несі инфляцияға ұшырайды ол бәрібір бәрібір мен жеңетін сияқтымын да ол жерде білмеймін ен бөліп төлеу бойынша ол жерде пайызды сіз төлемейсіз сатушы төлейді өйткені банк ө, осылай бөліп төлеу мүмкіндігін бергендіктен сатушыға сатушының саудасы көбірек жүргендіктен де ашығын айтайық бәрі біледі деп ойлаймын иә білмегендер біле жүреді сатушының саудасы жүреді және банк белгілі бір ө, ө, сатушы мысалы сіз жүз теңге төлесеңіз соның он бес пайызын кейде жиырма кейде жиырма үш дейін банк өзіне ұстап қалады сіз үшін бұл пайдалы өйткені расымен де инфляция тақырыбын білетіндер айтады мысалға жыл сайын біздегі инфляцияны енді бір 14 төрт пен жиырма үштің арасында деп қарастырсақ yeah. сіз үшін ол бәрібір инфляциямен жеңініп кететін ақша Аз, сатушы, үшін... сатушы оны жет, мысалға сексен бес мың теңгеге сатуға болатын еді ғой егер сіз кешпен, кэшпен яғни қолма қол мағыл, ақшамен төлесеңіз иә yeah. ол үстінде банктің ұстап қалатын пайызын комиссиясын ескере отырып бұл жерде пайыз болғанда именно ә, сыйақы емес комиссия соны ескере отырып оны сексен бес мыңға сататын дүниені сізге жүз мыңға сатып отыр бәрібір пайда көреді бірақ оны сендер ә, біле бермейсіңдер дейсіз ғой иә енді сатушы ол банкке он бес пайызын қалдырса оның қалтасынан не қалады осы орайда яғни бұны кейбіреулер жасырын ө, пайыз дейді жасырын пайыз емес бұл кәдімгі комиссия ашық түрде бірақ оны сатушы төлейді сатушы осыны тауардың үстіне қосады әдетте ага. сондықтан егер мүмкін болса ақшаны жинап алған жөн жылдам ақшаларға көзқарасыңыз қандай шағын несиелер бар ғой қазір ыы автоматпен тұрады кез келген уақытта береді ол жерде талап та аз тек қана түріңді көрсетл и безотказно Без береді былай ғой мысалға көбі маған айтады микрокредит маған әлдеқайда тез береді дейді мен айтамын микрокредиттен гөрі сен алдымен кредиттен сұрасаңшы банк бізде банк бар микрокредит бар банкке барған кезде төлем қабілетін тексереді алты ай кемінде төрт ай сенің зейнетақы қорында ақшаң бар ма Ая. жұмыс істейсің ба қанша бала шағаң бар пәтерді жалдап тұрасың ба деген сияқты оның шығындарын тексереді және мына кдн деген, деген түсінік бар кредитна долговая нагрузка яғни сенің кредитті көтере қаншалықты сен шамаң же жетеді осыны тексереді төлем қабілетін осы құжаттардың барлығын қарастырып тексерген барысында банктер қатаң талаптар қоюы мүмкін енді және кейде мақұлдайды кейде мақұлдамайды өйткені банк осы арқылы өзінің рискін жаңағыдай ә, тәуекелін тексеріп отыр мына адам алып төлемей кетеді ма немесе төлейді ма деп енді екінші мекеме бар ол сұрамайды жұмыс істейсің ба неше балаң бар мүлдем сұрамайды келсең беремін деп тұр просто yeah. яғни безотказный хабарласшы <laughs> маған деп тұр -tі... ғой <laughs> тіпті -tі он бес минутта шотыңа ақша салып жіберемін деп тұр да көбі асығыстықпен осыған барады бірақ ескеріңіз мынаның тәуекелі егер сен мысалға жағдайың орташа болса мынаның тәуекелі аз болады да пайыз да аз мынау сәйкесінше ешқандай бір тексермей бере салғандықтан оның пайызы әлдеқайда көп болады uh -huh. тіпті елуге жақындауы мүмкін бұлар енді микрокредиттер былай істейді ғой сен алғаш рет келген кезде нөл пайызбен дейді сондықтан көбі ойлайды мен қазір отыз мың теңге аламын бір айдың ішінде отыз күннің ішінде қайтарамын отыз мың теңге үстіне ешқандай пайыз жоқ деп yeah. осылай алданады осылай құрғына ілінеді иә yeah, расымен де бұл енді бұл маркетингтік жол деп аталады бастапқыда солай 0% пайызбен бергеннен кейін енді сіздің номер телефоныңыз соның базасында қалып қояды ғой микрокредиттің сәйкесінше ол саған күнде хабарласады кейде бір өшіріп тастаған күннің өзінде смсін саған өте шұғыл ақша керек кезде смс келіп қалса ала қоясың Қа яғни екінші рет уже пайызы болады ана алғашында алмаған пайызды ол сол екіншісінде өндіріп алады гүлмира ханым жалпы несие алар алдында нені ескеру керек ең алдымен сізге нақты қанша теңге керек осыны ескерейік бізде былай айтады шамамен бір миллион керек дейді иә yeah. мүмкін үйдің ремонтына шамамен бір миллион оны есептеген жөн мысалға мүмкін сізге сегіз жүз елу мың керек шығар онда үстіндегі жүз елу мың теңгеге артық сыйақыны төлеп қайтесіз кейбіреулер бір миллионды алады жүз елу мың теңгені қонаққа басқа жаққа бірдеңеге жұмсайды да бәрібір сонымен нақты бірінші қанша теңгеңіз керек екенін білу керек және ага. екінші өзіңіздің ай сайынғы мына кірісіңізді ескере отырып қанша төлей аласыз осыны иә yeah. жай ғана мысалға банкке барған кезде менеджер, менеджер айтуы мүмкін мерзімін ұзағырақ қылсақ сізге мақұлдама көп береді деген сияқты бірақ мүмкін сіз үш жылдың ішінде төлеп бітіресіз демек сіз үш жылға оның үстіндегі пайызы әлдеқайда аз болады бес жылдан гөрі яғни сіз ай сайын қанша теңге төлейтініңізді шамамен қанша сізде төлеуге мүмкіндік бар осыны анықтап алған жөн банкке барғаннан кейін иә одан соң көрінген банкке жүгіріп бара бермей маған бүгін шұғыл ақша керек деп бізде бәрі сұра бәріт әйтеуір тақалғанда иә бәрі кәдімгідей өлердей болып жүгіріп барады олай емес алдын ала барып бір кемінде бес банкке барып саралау керек мысалы маған сегіз жүз елу теңге керек үш жылға сізде ай сайын қанша шығады үстіне қанша қосылады келесі банкке барамыз дәл осы сұрақтарды қоямыз келесі оның барлығын негізі бізге алдын ала айтады иә yeah. осылай бір параққа жазып ақ салыстыруға болады сіз көресіз соның ішінде қай банк сізге төменірек беретінін келесі нені ескеру керек мүмкін келісім шартты оқу керек шығар шартты міндетті түрде оқу керек алдымен біз бес банкке барып салыстырамыз ғой mm -hmm. солардың ішінде бастапқыда келісім шарт бермейді олар ыы ә, алдын ала есептеп береді предварительный расчет дейді yeah. соны салыстырғаннан кейін бес банкты міне отырып көресің одан қайсысының переплатасы төмендеу болды оған барамыз барғаннан кейін оған енді өтінім береміз ресми түрде өтініш жазып дегендей сол кезде қолыңызға келісімшарттың жобасын береді проектты сол кезде мұқият оқу керек uh -huh. осы орайда ешбір банк айтпайтын дүние бар келісімшартты оқығаннан кейін әм, соңында қол қойыңыздар деп бізге былай былай қойып береді ғой мына жердің бәріне асығыс қойып шығамыз главный ең бастысы маған одобрение берсе болды иәотырамыз yeah. мұқият оқыған кезде назар аударыңыз мынадай жолы бар екінші жол бұл график тиімді график таңдау mm -hmm. бұл туралы ешқашан банктің менеджерлері айтпайды өйткені енді банктің менеджері ол банктің қызметкері болғандықтан сол жақтан бонус алады жалақы алады оларды да түсінуге болады дегенмен мынаны ескеріңіз бізде мына ай сайынғы кесте тл төлем yeah, кестесі. кестесінің екі түрі болады әдетте бізге ай сайын бірдей сумма шығады yeah. иә мысалға сексен мыңнан шығады немесе елу мыңнан иә yeah. осының е, бұл аннуитетті график деп аталады және бізде қол қойдыңыз деген жерде мен сол аннуитеттік графикті таңдадым деп қол қоямыз иә yeah. оның екінші түрі бар дифференциалды деп аталады бұл орайда дифференциалды графикте сізде мына аннуитеттік кестемен салыстырған кезде үстіндегі әлде әлдеқайда аз болады бірақ мынаны ескеру керек мысалға сізге ай сайын аннутеттік графикте ай сайынғы төлейтін сумма елу мың болса егер сіз екінші мен айтқан графикті таңдасаңыз бастапқыда ол алпыс бес мың болуы мүмкін бірінші айы көп болып тұр ғой елу мыңнан он бес мың бірақ yeah. ол әрі қарай ай сайын азаяды мысалға алпыс үш тіпті елу қырық жиырма беске дейін солай азая береді көрдіңіз бе өйткені ол жерде сумма бірдей емес mm -hmm. ә, бірақ оның басты фишка неде дейді ғой өйткені жоғарыда айттым ғой мен сіздерге сексен бес төлеген кезде оның төрт мыңы біздің қарызды жабуға кетеді yeah сексен мың теңге иә yeah, сексен бір мың банктің несі сыйақысына кетеді деп ал дифференциалды графикте біз төлеген ақшаның басым бөлігі біз алған кредитке алған сумманы жабуға кетеді ал банктің пайызы әлдеқайда аз болады қанша адам соны талап етіп алды бастапқыда тіпті аннутетті графикті алып қойғандар осы теманы білгеннен кейін барып дифференциалды ә, кестені талап етіп алды. Қанша а, әустрога болады, әустрога болады. қол қойып қойғаннан кейін де шартты бұзуға болады ауыстыруға болады ескеретін жайт сізде төлем қабілеті мысалға сізге е, сіздің ай сайынғы төлеміңіз сіздің кірісіңіздің елу пайызынан жоғары болмауы тиіс иә yeah. егер мысалға сізде жоғарыда айттым ғой елу мың емес сізде алпыс бес мың шықса бастапқыда сол бойынша тексереді егер сізде төлем қабілетіңіз бар болса онда дифференциалды береді ал бұл, ипотека ипотека бойынша ә, енді дифференциалды бар заңға сай бар дегенмен мен бұл жерде басқа амалды ұсынар едім а -а -а. өйткені диферен... Ө, мысалға сіз ипотекадан шамамен екі жүз отыз мың теңге төлейтін болса ол жерде үлкен сома ғой жоғарыда айттым ғой ай сайын екі жүз отыз мың болғаны ипотекада қалта көтерерлік а бастапқыда ол дифференциалдымен әлдеқайда жоғары болады ғой мысалы шерхан мырзаның көтермей қалуы мүмкін да үшін yeah. бұл жерде дифференциалды мен ұсынбаймын дегенмен екінші вариант бар аха қандай нұсқа ә, пәтерді біз алған кезде көбі мына черновой вариант дейді ғой иәы yeah. Ө ө, ремонтсыз алады және сол кезде енді бір ұзақ күтіп жеткен арманы болғандықтан ба көп ақшаны үстіне кемінде бір бес миллион теңгені тағы да біз жөндеу жұмыстарына ремонтқа жұмсаймыз соны бір қалта көтерерліктей бір э эконом режимде жасап мысалға бес миллион емес бір екі жарым үш миллионға қалған бір миллионды алғашқы бірінші жылы Mm -hmm. мейлі ал, әрі қаай жасауға болады алғашқы бірінші жылы жоғарыда айтқанда ішінара жабу ретінде частично досрочно погашение ретінде yeah. салса мхм mm -hmm. сіз кемінде бес миллион үнемдейсіз mm -hmm. яғни сіз пәтерді oh. алдыңыз аха сізге бұл жақсы екен қымбатты көрермендер арнамызға енді көрермендер <laughs> көрмендер болса мархабаттың төрінде қонағымыз заңгер гүлмира қарасайқызы қош келдіңіз айта беріңіз күшті yeah. <laughs> болып жатыр негізі иә yeah. mm -hmm. өйткені бастапқыда именно ипотеканы алған кезде үстінде сыйақысы әлеқайда көп болады ғой ойлаңызшы бір миллионды ремонтқа салудың орнына бір евро ремонт жасамай қарапайым ремонт жасап мынаған салатын болсаңыз уже мына жақта бес миллион енді қанша пайызбен алғанына байланысты мен шамалап айтып отырмын бес миллион тіпті сегіз миллионға үнемдеуге болады үстіндегі пайызы соншалықты азаяды сіз графиктегі сумманы остаток сумма қалған сумма деп көрсетеді ғой қалдығ yeah. деп соны көрген кезде в шоке боласың и уже әрі қарай бір азат болады да кредит жауып құтылуға дегендей ah. дифференциалды график ипотекаға онша сай келмеуі мүмкін қалта көтермеуі мүмкін ондай жағдайда ипотеканы алу бойынша мақұлдау төмен болуы мүмкін а сіз үй алғыңыз келіп отыр yeah. ондай жағдайда үйді аламыз мақұлдайды тек қана әлгінде ішінара жабуды жасау керек тек қана бір миллион емес жүз мың екі жүз мың болса да кішкене сумма болса төлеп ең бастысы өтініш жазу керек мен ішінара төлеймін деп өйткені сіз қазір мысалға осыны естіп екі жүз мың бір премия алып барып төлесеңіз ай сайынғы екі жүз отыз мыңды төледіңіз екі күннен кейін тағы да екі жүз мың төледіңіз жай ғана төлеп қойсаңыз ол жерде сені, сізге ешқандай пайда болмайды төлеген соң өтініш жазу керек ішінара жабамын яғни осы екі жүз мың теңгені мен сізге алдын ала қайтардым деп ипотека бойынша оның өзі сізге кәдімгідей бір үлкен айырмашылықты беретін болады өзіңіз көресіз ғой біатамаша тамаша рефинансирование дейді ғой қайта қаржыландыру жаңағы сіз айтып отырған төлем жүйесі дифференциалды сол сол қайта қаржыландыруға жүре ме ол қайтадан мысалы барып жүреді рефинансирование яғни қайта қаржыландыру жасаған кезде мысалға сіз бір банктен кредитті қырық төрт пайызбен алдыңыз дейік бар бізде сондай банк қырық төрт пайызбен алдыңыз кейін басқа банкте одан төменірек сомаға соны қайта қаржыландыруға болады ол кезде сіз жоғарыда айтып кеткен дифференциалды графикті алуға боладын ага. ба? қайта қаржыландыру деген негізі тиімсіз болып есептелінеді ғой тиімді Ұлад, енді қандай пайыз ана жерде қырық төрт болса мына жерде енді жиырма жеті болса ауыстыра саламыз ғой салыстыру керек енді гүлмира ханым сұрайын деп отырған сұрағым ә, жақында ғана жаңалықтардан оқыдым ә, қазір қазақ елінде бірнеше мың адам өзін банкрот деп таныған екен жалпы оған да қойылатын талаптар бар ғой қандай адамдар өзін банкротпын деп есептеп өтініш бере алады банкроттықтың екі түрі бар негізі банкроттықты бір сөзбен айтқан кезде бұл кредитті төлемей құтылу екі жолы бар біріншісі сіз сот мекемесіне бармай өтінішті электронды түрде жіберіп кәдімгі мына салық мекемелері қарастырады оны солай yeah. банкрот болуға болады екіншісі сотқа тапсыру керек болады екіншісі әлдеқайда кішкене бір қиын процесс болуы мүмкін бірақ сауатыңызды арттырсаңыз оған да баруға болады сонымен бірінші этапты айтайын бұны кім жасай алады егер сіздің несие бойынша қарызыңыздың көлемі мерзімі өткен просроченный задолженность дейді ғой yeah. осының көлемі бір мың алты жүз айлық есептік көрсеткішке дейін болса mm -hmm. және сіздің атыңызда мүлдем мүлік жоқ болса сонымен қатар сіз осы кредиттеріңізді төлей алмай жүргеніңізге 12 айдан астам өтсе иә yeah. сонымен қатар сіз осы несиені реттеуге бір шешуге талпынған болсаңыз осы басты төрт шарт бар ө, о, сіз ешқандай сотқа бермей онлайн түрде банкроттыққа бере аласыз енді yeah. осы төрт шартты кішкене тарқатып айтайын жоғарыдағы көрсеткен сіздің мерзімі өткен төлей алмай жүрген қарызыңыздың көлемі 1600 мың алты айлық есептік көрсеткіштен төмен болуы тиіс бұл дегеніміз биыл биылғы сомамен мысалға бізде айлық есептік көрсеткіш мрп жыл сайын өзгереді ғой yeah. биылғы соммамен есептеген кезде шамамен сіздің қарызыңыздың көлемі бес миллион тоғыз жүз мың теңгеден артық болмау керек сізде ah. бес банкте немесе үш банкте және бес микрокредиттік мекемеде қарызыңыз бар, бар болса соның барлығын қосқан кезде төленбеген иә yeah. бес миллион тоғыз жүзден аспау керек бұл бірінші шарт екінші шарт ы ә, сізде атыңызда мүлдем мүлік болмау керек мұраға алған мүлік тіпті мына кішігірім доля дейді ғой иә жиырма бес пайыз бір үйдің ауылдағы үйден мүлдем болмау керек мүл көлік те болмауы тиіс жер де болмауы тиіс иә yeah. үшінші шарты сіздің осы қарыздарыңызды төлей алмағаныңызға он екі айдан астам уақыт өту керек кейбіреулер осыны дұрыс түсінбейді менің мына жерде кішігірім қарызым қалды дейді мен соны жауып тастай салан, сонда қалған төрт кредитімді банкротствоға беремін жоқ сіз мысалға соңғы айда мына қарызды да төлей алсаңыз демек мүмкіндік бар деген сөз не онда неге басқалардын да төлеп солай өзіңіз жаба салмасқа өесең негізі сол ыыы солхабарласып миын жеп қоятын шығар енді гүлмира ханым оның да бір шектеуі бар шығар мысалы ыыы сен банкротпын деп танылдың сен шетелге шыға алмайсың мүмкін сен басқа бір дүниелерді сатып ала алмайсың сондай бір шектеулер бар ма иә ең қиыны сол ипотека екен иә қандай шектеулер бари көлік yeah, yeah, с... сег... ала алмайсың негіз егер сізді yeah. осылай жаңағыдай жоғарыдағы шарттарға сай болып сізді де банкрот деп таныған жағдайда бірінші өтініш бергеннен кейін өтінішіңіз қарастырылған уақытқа дейін шамамен алты ай өтуі мүмкін осы уақытта шетелге шығуға болмайды мхм тек бастапқы алты айда ғана иә одан кейін егер сізді банкрот деп танығаннан кейін ары қарай сіз кредит ала алмайсыз мхмб алмайсыз бес жыл бойы мүлдем ешқандай микрокредит ешқандай ипотека және өзге де кредит алмайсыз сонымен қатар сіздің бір таныс туысыңыз ипотека алатын болса сіз оған қолдау білдіретін адам яғни гарант бола алмайсыз гарант бола алмайсыз и yeah. дейді ғой бұл екінші одан кейін uh -huh. маңызды бір жайт айта кететін Ө, банкрот деп танығаннан кейін үш жыл бойы сізді аңдийды артыңыздан түсіп ол қалай үш жылдың ішінде сіздің атыңыздан мысалға бір үлкен сомаға қандай да бір мүлік алсаңыз демек сіз өтірік банкроттықты былай ойластырған сияқты болып көрінесің өйткені жағдайың әлдеқайда жақсы жасырып мүлікті деген сияқты ғой сондықтан бастапқы үш жылда кәдімгідей бұны мониторинг yeah. деп атайды салық мекемелері сонымен қатар тіпті кредиторлар кредитор дегеніміз сізге банк қарыз береді ғой иә сіз төлемей банкрот болсаңыз ол банк ешкім жаппайды оны банк кейбіреулер ойлайды мен банкрот болсам мемлекет жауап береді деп жоқ ол банктың төленбеген қарызы болып яғни бұл жердегі салмақ ол банкке түседі сәйкесінше егер банк сізді банкрот деп танығаннан кейін қандай да бір мүлік көлік немесе сіз шетелде керемет демалып жүргеніңізді көрген жағдайда банк уже қайта е мынау шетелде анталияда демалып жүргену кеше ана менің қарызымды бермей иә өте қорқынышты кетіпіиәнегізі бұл ерлі зайыптыларға қатысы бар ма әрине егер сіз мысалға былай айтайық иә күйеуі банкрот болды иә әйелі атына ипотека бойынша үй рәсімдеп жатыр мұндай жағдайда бізде неке заңы бойынша отбасында алынған мүлік егер неке ортақ. тіркелген болса ортақ елу де елу ал ыыы ә, ә, әйелінің атында үй көлік барлығы бар ал күйеуі банкрот болып қалды сонда үйін тартыә түсіндім <қоса>? егер олар қарызды некеге тұрғаннан кейін алған болса онда күйеуі төлей алмай жатса мына әйелінің атына тіркелген үйде күйеудің долясы бар ғой соны сатып сатылымға шығарып өндіріп алып ол кезде банкротпын деп өз өзін жариялау негізі <laughs> негіз ол деген қиын екен негізі, негізі өте тиімсіз сондықтан бұл заң расымен де төлей алмай отырған адамдарға жақсы көмектеседі шынымен де төлей алмай жағдайы мүшкіл адамдарға арналған гүлмира ханым енді бізді қазір мархабатты тамашалап отырған көрермендерге бір осы кредит алу бойынша үш нақты кеңес айтсаңыз алдымен сіз кіріс шығыныңызды есептеңіз мүмкін сізге кредит алмай ақ шешуге болады бұл басты шарт онсыз сіз кредит алған күннің өзінде жағдайыңызды жақсартып жыртыңызды жамай алмайсыз егер сіз шығын мен кірісті есептемейтін болсаңыз екінші кеңес анализ жоғарыда айтқандай саралау керек қуанып барып мына банк маған точно береді деп жүгіріп барып әлгіндей безотказный мекемелерге бара бермей алдымен саралау керек бірнеше барып та, мысалға сіз көлік алған кезде таңдайсыз көлік алатын кезде жігіттер машина алатын кезде қалай таңдайды иә салыстыр yeah. сол сияқты банктерді де салыстырыңыздар үшінші жоғарыда айтқанымдай кредитті алған соң сол кредитті толық Қанға дейін ұйықтамай қосымша жұмыс істе немесе шығыныңды бәрібір де қысқартып сол кредитті толық жабу керек гүлмира ханым сізге осындай керемет пайдалы сұхбатыңыз үшін рахмет бәріміз несиесіз жүретін күнге жетейік әумин мүлде болмасын әумин рахметкүшті ақпараттарды айтып бөлісіңіз міндетті түрде біз наргиза екеуміз кредитімізді жабуға тырысамыз алда қонақта аты ерекше еркін адам белла орманбет қазіргі жастар олар еркін өте креатив әрбір интеллектуалды еңбек төленуі керек құндылық ол адам құқы хабарымызға енді ғана қосылған көрермендер болса қайырлы күн эфирде мархабат бағдарламасы ал біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз сонымен әріптестер ау негізі бүгінгі шығарылым пайдалы ақпараттарға толы болды дұрыс айтасың гүлмира ханымның өзі мархауат бағдарламасының көрермендеріне керемет ақыл кеңестерін айтып кетті солай ғой солай сенімен келісемін шырхан гүлмира ханым сияқты халықтың мұң мұқтажын тыңдап енді барынша көмектесуге тырысып ақпаратын айтып жүрген ә, тағы да өте көптеген жандар бар негізі біздің қоғамда меніңше әсіресе осы қазақстандағы көп проблеманы көтеретін қыз келіншектер сияқты экология мәселесінде қандай қыздарымыздың белсенділігін көріп жатырмыз жаңағы заңгер гүлмира мысалы қандай ә... саяси мәселелер сая, мәселілер қыздар... бар саяси мәл қыздар... бар негізі елімізде иә yeah, сондай бір негізі елімізде проблема енді баршылық қой солардың барлығын шешуге қазіргі уақытта барлығымыз ат салсақ нұр үстіне нұр болар еді әрине ә? жалпы осындай проблемалардың бірін тағы көтеріп жүрген бір ә, керемет жан бар сол кісіні қазір студиямызға шақырсақ тамаша ендеше құрметті көрермен мен келесі қонағымызды таныстырайын мархабаттың төрінде журналист еркін адам қоғамдастығының негізін қалаушы белла орманбет қошеметпен студиямызға шақырайық белла ханым қайырлы күн белла ханым қош келдіңіз сізді көргеніме қуаныштымын мен де қуаныштымын саламатсыз ба ханым сізді көргенімізге қуаныштымыз қалыңыз қалай жақсы көңіл күйіңіз барлығы жақсы өте ол. жақсы иә негізі ә, белла ханым әлеуметтік желіде жалпы өмірде де өте белсендісіз мынау қазақ елі дамыған мемлекеттердің бірі болсыншы деп жүрген шырылдап жүрген жандардың бірі өзісіз керемет керемет студиямызға ә. келгеніңізге өте қатты қуанып отырмын белла ханым ә, еркін адам қоғамдастығының негізін қалағандардың бірісіз иә жалпы бұл қоғамдастықты не себепті құрдыңыз ол жерде кімдер мүше бола алады немен айналысады еркін адамдар ә, мен і ә, негізін қалаушы мен емес менің достарым біз бәріміз бірге құрғанбыз ә, ол жоба бізде көптен бері ойымызда пісіп жетіліп жүрді кейін біз қоғам қайда бара жатыр деген сұраққа көбірек жауап іздедік содан кейін өзіміз ә, түсіну үшін әртүрлі енді достарымыз бар мүмкін немесе ә, эксперттерді шайға шақыра бастадық иә yeah. бірақ оның алдында біз сол кезде аристотельдің еңбектерін оқып жүргенбіз саясат ә, этика деген еңбектерінде жалпы ол ә, ол жақта адамның бос уақытына көбірек назар аударады яғни бір маркер бар мысалы сол бұрынғы грек замандағы бір тест деуге болады яғни егер адам бос уақытында н жұмыстан тыс уақытында өзін өзі дамытуға бір көңіл аударатын болса мысалы театрға баратын болса немесе білім алатын болса онда демек ол қанша құлдық қызметте жұмыс істесе де ол өзін еркін адам деп санайды ни рухани азық жинайтын иә мысалы бізде жұмыс істейміз ғой мысалы күн бойы жұмыс істейміз де ойлаймыз ту сенбі болсын жақсылап ұйықтаймыз деп yeah. сенбі болсын жаңағыдай кино көреміз демаламыз деген сияқты бірақ біз ойладық сонда біз еркін адам емеспіз ба деп сөйтіп айттық сенбі күні таңертең әрбір сенбі сегізде біз жиналамыз да өзіміздің білімімізді толықтыруға тырысамыз ол үшін эксперттер шақырамыз түрлі саладан ыыы әңгімелесеміз деп сөйтіп басында біз ы жаңағы жеті досымыз бар жетеуміз ғана жиналып жүрдік сосын ойладық ага. игілік баршаға басқа адамдарды да шақырайық деген сияқты иә yeah. ага. сөйтіп таңғы шай деген концепция туындады сөйтіп әрбір сенбі сайын қазір алматы астана қалаларында шымкент ә шымкентте енді кішкене уақытша тоқтап тұр бірақ атырауда да оратора өтіп тұрады сөйтіп басқа қалаларда да ну, өтеді сонда сіздер қандай эксперттерді шақырасыздар түрлі салалардан оның ішінде медик болуы мүмкін оның ішінде танушы болуы мүмкін экономист тарихшы, сол эксперттерді енді қалай таңдайсыздар иә бізде өте бір критерий бар ең бірінші жаңағы ол өзінің саласының эксперті болу керек яғни Aha. басқа бір адамд мама, нағыз маман иә өте мықты маман болу керек ыыы ә, сонымен қоса ол принциптер ге берік адам болу керек яғни біреудің ақысын жемеген ешқандай артында дау дамай ешқандай ыыы сыбыс ештеме жоқ адам сонымен қатар ол адамдардың құқығын мойындайтын сондай критерийлер бар иә көбіне таңғы шай арқылы қазақ тілді эксперттердің қаншалықты көп екенін қаншалықты бар екенін біліп жатамыз сондықтан енді таңғы шайға тек қана сәттілік тілейміз жалғаса берсін ғұмыр ұзақ болсын рахмет жалпы қайда жиналасыздар сіздер таңғы шай әртүрлі кафелерде адамдар ақша төлейді өздері сосын бір енді таңғы асын аламыз ол ақшаға сосын белгілі бір кішкентай бір бес жүз теңге болсын жиналады да сосын экспертке гонорар төлейміз өйткені әрбір интеллектуалды еңбек керек ақысы сондай мақсатта мен өзім де журналист болдым көбінесе біз эксперт іздеген кезде бәріміз орыс тілді бір экспертке жабылып аламыз да сосын оларды субтитрмен беріп қазақта ешқандай бір ыы ә, сапалы эксперт жоқ сияқты иә сондықтан біз сол мифті да бір жағынан бұзғымыз келді қазақ тілінде әсіресе қазір жастар өте көп ә, білімді сондықтан ага. ә, соны танытайық дедік мела енді сіздер қазір мына қоғамда болып жатқан мәселелерді көтересіздер жаңа таңғы шайда соны ортаға салып жаңа талқылап мамандарын шақырып иә бір шешім табуға тырысасыздар бұл сізге не береді қазақша эксперттерді танытқымыз келеді қазақша бір қалып, қалыптастырғымыз келеді бір бірімен араласатын осындай ә, білімге құштар прогрессивті бір ойларға ә, бейім адамдарды иә yeah, өзіңіз бір мықты спикерсіз <laughs> ғой тағы солардың қатарына да қосуға болатын шығар ендіәрине толықтай өз... ө... қосуға болады деп yeah. ойлаймын енді ә, белла ханым қандай бір қазақ елінде бір мәселе көтерілсе соның басы қасында жүресіз ыыы жаңағы сайлау болған кезде волонтер ретінде қатысып жүресіз одан бөлек тіл мәселесі болса белла ханымды көреміз жалпы басқа да бір зорлық зомбылық тақырыбында бір ә, талқылаулар болса сізді көреміз иә yeah. жалпы сіз сияқты осылай қоғамды жақсы жаққа қарай өзгерткісі келетін адамдар біздің елде көп болса өте жақсы болар еді деп ойлаймын өз яғни кез мәселеге енді бей қарамайсыз иә айналып өтпейсіз дегеніміз ғой иә yeah, рахмет бірақ бұның барлығы мен ең бірінші ойлаймын құндылық ол адам құқы нью йорк таймс газетінде де жарияланған болатын олар айтатын осы жүз жылда адамның ең қолы жеткен жетістігі бұл адам құқықтарының мойындалуы адам құқықтарының декларациясы деп сондықтан мысалы дау дамай болған кезде немесе тіл болатын болса мен ол жерде бір жаңағы мм тілдің маманы немесе басқа бір сайлаудың маманы болғандықтан емес мен адам құқы концепциясынан шығамын адамдар жалпы адамға адам құқықтарының жалпыға ортақ декларациясы бар ғой онда отыз бап бар соның ішінде саяси құқықтарымызда мәдени құқықтарымызда барлығы бар мен көбінесе көрген кезде сол адамның құқығы тапталып жатқан кезде әсіресе мысалы көбісі ойлайды неге қазақ тіліне шырылдай бересің деп мәселе адамда тең мүмкіндік болу керек тең құқық болу керек бірақ қазақ тілді ортаның құқығы көбінесе тапталып жатады Үху. не мысалы мәзір болмайды қазақша не жаңағы қазақша ақпаратты кейінірек береді не қазақша ақпарат сапасы болады сол тұрғыдан мен ойлаймын адамдардың барлығы тең ба бі, біздің қазақстанда ә, яғни қазақ тілі мемлекеттік тіл ма яғни еш адамда дискриминация болмау керек сол үшін ә, і маңыды әділ болу керек адам құқығы ешқай жерде тапталмау керек деп. керемет ә, белла ханым енді жаңа сізбен қосқан кезде жеті адам бар деп айттыңыз иә yeah. иә еркін адам қоғамдастығында ол кісілер кімдер қалай Aa. енді сіздер бір андай рухани жағынан бір байланыстағы адамдарсыздар ғой бір миссияларыңыз бір иә yeah? онда негізі өзің сондай бір жолдастар табу негізі қиын ғой иә қалай жиналдыңыздар сіздер көзқарасы бір иә адамдыы дос адамды ды біріктіретін ол ортақ құндылықтар шығар ыыы сол жеті адамның ішінде көбінесе оның ішінде медиада жүретін адамдар мынау ең басында құрған кезде анас бағдат болды ол кісі режиссер сценарист одан кейін аян қылмұрат ол журналист мысалы ақерке ораз ол да медиа эксперт журналист баубек сағындық ыыы әйгерім құсайынқызы құқықтанушы заңгер ыыы сонымен қоса ғалымжан оразымбет ол бюджетті есептейді тарихшы бір жағынан ыыы сол сияқты оразай қыдырбаев ол да медиа эксперт ііі ну сөйтіп өзіміз көп араласатын ортақ құндылығымыз бар ыыы жаңағы көбінесе талқылайтын мәселеміз бір іі бәріміздің мақсатымыз да бір сондықтан осы нәрсе бізді біріктірді белла ханым сізді жақсы білгенмен де сіздің енді мынау батыл сондай ер жүрек адам екеніңізді білеміз жалпы бұл қанмен келетін нәрсе ме әлде енді адам өзін тәрбиелей алады ғой негізі көшбасшылық қасиет негізі қанмен беріледі деп өз басым ойлаймын ата анаңыз сіздің сондай бір активист адамдар шығар мен енді өзімді ержүрек адаммын деп есептемейтін едім бірақ ым, мен енді орта буын адамын біздің буын мысалы сексенінші жылдары өмірге келген адамдар оларда өкінішке қарай қазір мүмкіндігі де да болмады не аға буын емес не жаңағы жастар емес yeah. екі ортада қалды да ы тоқсаныншы жылдарда дағдарыс болып жатқан кезде біздің алдымыздағы аға буын олар енді жаңағы жан бағу үшін көбінесе жаңағы базарға шықты үйтті бүйтті сондай біздің алдымызда кәдімгі yeah. жол көрсететін де адам болмады оның алдындағы адамдар олар көбінесе ы ә, кеңестік идеологияға бейім сондай бір і ә, көнбіс адамдар иә yeah. сондықтан ыыы ә, мына жауапкершілік шығар әлеуметтік жауапкершілік ә, ертең біздің ұрпағымыз не деп айтады бізге сендер неге бізге жаңағы сара жолда салып кетпедіңдер неге көмектеспедіңдер деген сияқты mm -hmm. мәселе тұрған шығар мүмкін мүмкін үйіңізде бір принцип болған шығар сондай бір балалық шағыңызда бір ұстанымдарыңыз пайда болған шығар балалық шағымда қысымды көп көрдім жаңағы дискриминацияны өте көп көрдім мысалы мен көбінесе орыс балабақшасында болғандықтан барлығы орысша болды апайларымыз қазақша сөйлемейтін мхм mm -hmm. сонда біліп тұрып айта алмайсың да сосын ішіңде қынжылып қала беретінсің мүмкін осының бәрі жиналып жиналып кейін бір активизмге ұласқан шығар білмедім аха енді ыыы ә, бела бір ә, көтеріп жүрген мәселесі бұл тіл мәселесі әсіресе мынау ә, кейде болады ғой өзіміз терминал банктерді қолданамыз сол уақытта қазақ тілін таңдау немесе ұялы телефонымыздың ә, ең болмағанда тілі қазақ тілі болсын осындай бір мәселелерді көтеріп жүрген жандарсыздар тіл туралы айтқан кезде әсіресе енді әлеуметтік желіде бәріміз отырамыз ғой иә сол жерде адамдар бір жалынды посттар жазады бүйтейік сөйтейік деген сияқты бірақ отбасында үйде бәрібір орысша сөйлейді іі ә, немесе өздері да банкоматты жаңағы қазақша емес орысша пайдаланады ә, телефонның өзі барлығы қазір андроид та ә, барлығы қазақша жүйе аударылды yeah. бірақ сонда да орысша қолданатындар бар ә, тіл деген ол деген бір жоғарыдан түсетін бір команда емес мына жақтан бір кнопканы басып қалып ә, бәрі қазақша болып кететін адамдардың өзінен бастама керек ең төменнен бастап адамдар боса, мысал, сем қалады, егер адамдар қолданбайтын болса мысалы қолыңда семіп қалады о бір қолыңда қолданбасаң егер сен қазақша сөйлемейтін болсаң тек қана жағында әлеуметтік желіде айта беретін болсаң ол бір киелі абстрактілі дүние болып кетеді біз ұраннан енді нақты тірлікке айналу керек те амалға айналу керек қазақша контентті қолдану керек і ә, мысалы колл центрғазв хабарлассаң ә, міндетті түрде ә, бірді таңдау керек қазақша болса жаңағыдай сол банкомат деген сияқты машықтардың барлығы қазақша болу керек бізде мхм түсінбейді деп ойлайды адамдар ә, сайттан ыңғайсыз банкоматтан ыңғайсыз немесе дәрілердің нұсқаулығын оқыған кезде қазақша Әрине? мәтін ыіі ә, түсініксіз деген сияқты ол бәрі стереотип сондықтан адамдардың санасында ә, былай не не болу керек те да? Өзгер өзгеру керек өзгеру енді белла ханым сіз көп оқитыныңыз белгілі ғой енді дегенмен қандай кітаптарды оқуға кеңес бересіз қай кітапты оқып жүрсіз мына кітапты оқы мына кітапты оқыма деген болмайды іы көркем әдебиет ол өте маңызды ол адамдардың фантазиясын одан сайын дамытады ыыы адамдарды эмпатияға келетін осы көркем әдебиет негізі мхм қосымша кәсіби әдебиет менің студенттерім мысалы кейбір кезде айтады иә біз кітап оқыватырмыз әртүрлі мотивациялық жаңағындай ыыы коучтардың ұсынатын кітаптарын мен мысалы оларды мойындамаймын одан гөрі маған іргелі еңбектер әлдеқайда м ыңғайлы мысалы жаңағы социологиядан болсын журналистика болса жаңа жаңағы медиаға қатысты кітаптар болатын болса ыыы соларды оқимын ал мынандай жаңағындай өміріңді өзгертетін бес қадам деген сияқты мен оларды жақтыртпаймын да ол инфа жаңағы сығандар яғни қалай өмір сүруді үйрететін адамдар өздері де өмір сүре алмай жүріп яғни yani, сіз оны қабылдай алмайсыз мен қабылдай алмаймын ондай. Да. сіз қабылдай алатын ол көркем шығармалар және іргелі дәлелденген ғылыми кітаптар нақты yeah. қай қаламгерлерді ұсына ыыы қаламгерлерді болған кезде біз өткенде ғана достарымызбен ыы ә, талқыладық жапон әдебиетін оқып жатырмыз ә, сол ә, жаңағы степен ворлдтарда аударғанххарукимуаками бар ішінде yeah. мисима бар ыыы ә, акутагова бар осындай кітаптар ә, көбірек басқа елдің мәдениетін түсінуге көмектеседі мысалы халед хусейниді оқисыздар да сіздер ауғанстанды елестетесіздер бұрынғы жылаған сондай бір керемет шығарма иә өте күшті шығарма жылаған кезде адамдарда бір басқа біреуге деген аяушылық пайда болатын сияқты бізде жетіспей жатқаны сол ғой yeah. қазір көбінесе адам құқығының өзі ғалым жүсіпбек айтады ол ең бірінші эмпатияға негізделеді яғни mm -hmm. бір басқа адамның жағдайын түсіну оны да кемсітпеу деген сияқты mm -hmm. сондықтан бұл өте маңызды шығармалар бірақ мен кейбір кезде мысалы өзіміздің бұрынғы кеңестік кезде жазылған кітаптарды мен қайта оқыған кезде ыыы түйсінемін олар дұрыс жазбаған екен деп қазіргі ұрпақ қазақстанда өсіп жатқан олар әлдеқайда көз ашық олар біз сияқты қарамайды олар әлдеқайда талғампаз яғни адам құқы эмпатия одан сайын дамып жатып мүмкін олар жаңағы бұрынғы ыыы ә, біз советтік кездегі идеологияны пір тұтатын адамдарды олар пір тұтпайды олар үшін yeah. басқа бір олар еркін, еркін. Yeah, қазіргі ұрпақ жас ұрпақ иә yeah. yeah? сосын әлеуметтік желіде мысалы тик токты біз басында біз менсінбейтінбіз да не мынау дегн yeah. сияқт не yeah. билеп қоя салады бір нәрсе деп бірақ тик токта мысалы медианың өзін айтатын болсақ біздің кезімізде медиа деген газет журнал радио сол болды ол жерде бір адам айтады адамдар оқиды ал қазіргі жастар олар әлеуметтік желіде ол да медиа кешке дейін бір радиодан не айтады екен біз не істеуіміз керек деп отырмайды олар қайта керісінше трендті өздері қалыптастырады мысалы тик yeah. токта ә, бізде әртүрлі трендтер болады ғой енді қазақ музыкасына mm -hmm. қатысты әдебиетке қатысты білмеймін басқа да бір бидің өзімен басқа бір проблеманы жеткізе алады олар сондықтан мен ойлаймын қазіргі жастар олар еркін өте креатив ө, сосын шығармашыл адамдар содықтан енді эмпатиясы да өте жоғарырақ Ө, сол тұрғыдан енді менде үміт басым болашаққа деген шындап келген кезде болашағымыз жарқын болары сөзсіз жақсы <сех> негізі ә, өзіңізді мерекелік іс шаралардан театрдан жиі көріп тұрамыз яғни мәдени орындардан жиі көріп тұрамыз оның үстіне сіздердің орталықтарыңыз өздеріңіз енді киноталдауларды жиі өткізеді екенсіздер осы жөнінде айтып өтсеңіз бұл біздің жаңағы еркін адамдардың ыыы ә, немесе менің жанымдағы достарымыздың әсері өйткені біз театрға барған кезде бұрын жай ғана сюжетін көреміз де сосын осы жұта салатынбыз да yeah. сосын кейін бен әдет, әдет қылдық театрдан шыққаннан кейін міндетті түрде талқылаймыз не айтқысы келді не проблема қалып қойды сосын өзіміздің сүйікті жаңағы бір режиссерларымыз пайда болды Үгу. сүйікті қойылымдарымыз пайда болды негізі театр ол адамға тек қана психологиялық әсер әлдеқайда көбірек қалдырады мысалы yeah. кейбір кезде бір әрекеттер болады ғой немесе бір оқиғаны көресің егер сенің жүрегіңе жақын алып қалсаң бір эмоция сені тудырса сен оны көбірек ойыңда санаңда ұстап жүресің театр сондай бір өте құдіретті күші бар адамдарда автордың айтқан нәрсесін эмоциямен жеткізеді ол сенің санаң қалады мүмкін сюжеті кейде ойыңда қалмайтын шығар бірақ содан қалған дәм әрі қарай сені бір жақсы бір әрекеттерге жетелейді егер Сондақтан... сол театрдың спектакльдің яғни қойылымның айтар ойын түсінсең иә иә yeah, айтар yeah. ойын түсінсең mm -hmm. ә, бірақ оған да дайындалып келу керек мысалы кез келген бір адам кіруі мүмкін мынау no, не айтып отыр деген сияқты бірақ ә, театрға барудың өзін бізде көбінесе үйретпейді де негізі оның өзін үйрету керек сияқты жалпы сосын кино көру талқылауды не үшін жасады да? сол үшін мысалы біздің досымыз бар анасыз бағдат деген ол кісі кино көруді үйрету керек дейді адамдарға мысалы біз мүлдем ә, бұрын бір көріп мысалы қыз жібек фильмі иә yeah, yeah. кезінде түсірілген ол фильмді ә, сіздер не туралы деп ойлайсыздар махаббат туралы иә yeah, екі бірақ шында қосылмаған ғашықтар дегеін иә қосылмаған ғашықтар бірақ мен үшін мысалы қазір ол қыз жібек фильмі ол ғашықтар туралы фильм емес ол қазақтың өте бай тарихы туралы жаңағы Қырсы... зиялы қауымның отаршыл саясатқа қарсылығы туралы мен үшін сол сияқты немесе мен атым қожа фильмі көптеген фильмдердің біз ы ә, түсінбейміз сюжетіне ғана қараймыз да бірақ ар жағында не жатқан сондықтан ыы кино көру кино талқылау бұл өте маңызды жаңағы мм шаралардың бірі егер сіздер і отбасыңызбен кино көрсеңіз немесе кітап оқысаңыз оны әры қарай талқылап одан сайын пісіріп жаңағы ө, барымша барынша құнарын ө, сезінуге шақырмы ние барасыз осы ө, театр әлемінен болсын кино әлемінен болсын жастардан ыыы кімді Театрдан, қалай, мен, ө, мұсалы, ә, айтар жақсы ә. көретін режиссерім бар мен үнемі сол режиссердің ешбір қойылымын тастамауға тырысамын ол әлібек өмірбекұлы ол кісінің кешегі құйыны бар жаңағы ә, йтқр өзіңіз айтқан қыз иә yeah, ол yeah, spектакль... қоразды қойды uh -huh. жаңағы қазір ы ә, солтүстік қазақстанға өзі барып жаңағы петропавлда қойылымды жасады кеше ғана mm -hmm. астана қаласында қыз жібек оның алдында дон кихотты қойды қуанышбаев театрында сол режиссерді көрсеңіз міндетті түрде барыңыз деп айтар едім иә оның үстіне жаңағы қораз деген спектакль шымкент театрында қойылды бірақ yeah. енді қазір ол т алып тасталды сол кезде маған ұнағаны мысалы театрда біз ойлаймыз ғой актерлер ойынды ойнайды егер спектакльді алып тастаса жүре береді деп бірақ yeah. осы өткен жылы сол шанин театрының актерлары өз өздері өз қаражатына келіп алматыға қойып біздің театрды қораз спектаклін жай ғана бір жерлеп қоя біз соңғы рет болса да алматы ө, мүмкін қаласының тұрғындары көрермендер түсінетін шығар деп өздері келді сол гастрольмен hmm. сосын соңғы рет қойды өткен жылы жазда өте өте жақсы спектакль мен білмеймін неге оны репертуардан алып тастағанын белла ханым енді мен сізге бір комплимент айтқым келіп отыр маған ұнап отырған бір қасиетіңіз жаңа бойыңызда сізде бір бір қалай екен бір енді айқайлап тұрған енді пафос деп айтады ғой сондай жоқ екен сіз бір иә жай ғана бір бір сарынды Баб, өте әдемі жеткізіп отырсыз иә yeah, әңгімеңіз барлығын енді о, сізге қарап шыны керек қызығып отырмын жасыңыз жаңа үзіліс кезінде айттыңыз ғой енді иә қырықт қырық үште Енді менің жасым мысалы сізден бір жиырма жас кішімін енді ә, ұқсағым келіп отыр өзіңізді бір тәрбиелейтін адам сияқтысыз адам болғаннан кейін енді өз өзімен жұмыс жасау керек үнемі өзіңді тәрбиелеп отыру керек жетілдіріп отыру керек дамып отыру керек иә онсыз болмайды сіз сізде осы процесс қалай жүзеге асты қалай жүрді мен нііндай деңгейге қалай, қалай жеттім деп айтуға енді ыңғайсыз ғой бірақ мен өзімді ондай санамаймын бірақ ыы ә, меніңше ыыы ә, адам бір жас келсе немесе бір мансапқа жетсе соған өзінше бір күлгісімей қайта керісінше мен өзім сабақ беремін қазақ ұлттық университетінде бірақ мен студенттермен де үйретін нәрселерін көп үйренетін ға. сондықтан адам ешқашан мен толдым болдым деп ойламай үнемі үздіксіз өзін өзі жетілдіру керек бағанағы аристотельдің айтқан сияқты бос уақытыңды өзіңді өзің жақсартуға арнасаң ол тек қана жаңа лекция тыңдау емес кейбір кезде өзің де бір оңашада ойға беріліп немесе интеллектуалды жұмыс істеп ө, немесе жаңағыдай театрларға барып ө, сол сияқты өміріңді бір мәнге толтыруға тырысса меніңше ө, сол әсер ететін сияқты адамдарға мхм енді белла ханым келгеніңізге көп көп рахмет біз өте қатты қуаныштымыз осындай қоғам белсендісін біздің эфирімізде көргеніміз үшін рахмет енді біз сұрамай қалған бір дүние бар ма әй қап осыны айтуым керек еді дегендей ыыы ә, жаңағы тіл мәселесіне келген тағы да оралатын болсақ көбінесе мен қазір тик -токты жүргізі жүргізіп жүрмін х ә, ә, видеоларым ә, кенет рекке түсті да бірақ мен мүлдем ойламаған аудитория келді да, мен менің мақсатым қазақ тілін дамыту иә yeah. жаңа қазақ тілінің ә, мәртебесін өсіру бірақ ешқашан біз қазақ тілінің мәртебесін басқа бір ұлттарды кемсіту немесе ә, басқа адамдарды кемсітуді кемсіту арқылы жете алмаймыз мен yeah. ә, мысалы қазақ тілін мысалы ә, сол тик жасаған кезде ыыы назыгүл қожабек бариә ыыы yeah. қазақ кісіні тілінде... түсіруді сіз батады багүлхынегзі түспейтін едіқ сөйлеп отыр мен ойладым ы <laughs> арты <laughs> жағында бела тұр ау деймін деп жоқ қорқып отырған жоқ бірақ назгүл көбінесе инстаграм мен фейсбукта отырады да бірақ мен айтамын сенің текқ ол кісі жазады иә редакциялайды лайт көбінесе мен айтам, сенің аудиторияң тик токта көбінесе сол жастарға сауатты сөйлеуді үйрету керек деп иә yeah. бірақ сол видеоларын жасай бастадық бірақ астында адамдар өте бір ө білмеймін адам қалай комментарий жазған кезде кішкене сәл бір мәдениет болу керек сияқты сенде немесе бір елестетуі керек бұл комментті менің інім немесе қызым немесе басқа бір оқып тұруы мүмкін деген сияқты агрессив, агрессив пікір агрессивті пікір иә ешкімді кемсітпеу арқылы жай ғана өзіміздің қазақ тілін қолдану арқылы құрметтеу арқылы бір, -бір бірімізді құрметтеу арқылы сол арқылы ғана жете аламыз сол yeah. қазақ тілінің мәртебесін өсіру өсіруге сондықтан үнемі бір ііі жаңағы мақсат қойсаңыз басқа біреулерді кемсітпей бір эмпатия болу керек та басқа менің орнымда немесе дәл мен кемсітіп тұрған адамның орнында мен болсам қайтер едім деген сияқты үнемі өзіңді қойып көрсең мүмкін сол кезде адамдар бір біріне сәл сыпайырақ мейірімдірек болатын беді. еді сізге рахмет осылай жақсы сұхбат бергеніңіз үшін келгеніңіз үшін иә сіздерге рахмет белла ханым рахмет сізге табыс тілейміз болыңыз жақсы РТТ дегенді естуіңіз бар ма Ұлы Британияда оқып әлемнің 13 мемлекетінен шетелдіктерді қабылдап жүрген маманның айтары көп қапы қалмаңыз депрессиядағы адам өзінің депрессиядағы екенін білмейді негізгі травма ол адамның ішінде болып жатқан нәрсе профилактика үшін психолог мамандары өте қажет бізге өз өзімізге диагноз қоймаймыз бұл маңызды емі де шешімі де бар құрметті көрермен мархабат бағдарламасын ары жалғастырамыз қайырлы күн болсын күндеріңізге тек қана сәттілік тіледік мархабат бағдарламасы әріптестер көңіл қалай тамаша енді әріптестер мен бір жаңалықты оқып қалдым жаңа ғана жалпы ә, америкада болу керек ә, ересектерге арналған балабақша ашылыпты ересектерге арналған балабақша ересектерге арналған балабақша жалпы бұл идея элизавет деген кісіге келген екен өзі он жыл тәрбиеші болған ғой балабақшада сөйтіп жаңа балабақшаға балаларын алып келген уақытта ата аналарына қарамай ма елизавет сөйтіп осындай бір идея келген екен үлкендерге неге балабақша жоқ деп туф негізі менің армандаған нәрсем ғой <laughs> мен бар ғой бұрын ә, кішкентай кезімде негізі балабақшаға барғанмын бірақ ұйықтағанды ұнатпайтын едім иә yeah, so, тәрбиешілер кім болады екен ол жерде негізі білмеймін ал ә, ал қазір қазір мысалы мен балабақшаға жіберсе мен барар едім uh -huh. міне құрметті көрермен экранға назар аударайық әріптестер oh в америке девушка открыла детский америкада ересектерге арналған балабақша ашылыпты элизабет деген қыз он жыл балабақшада жұмыс істегенп но в один момент она обратила внимание на следующее Біргіні балабақшадан балаларын алып кететін ата аналардың ойыншыққа қызыққанын көріп ойына осы идея келеді Для взрослых. Идея в том, чтобы серьезные мужчины и женщины смогли на день забыть о своих взрослых проблемах и снова побыть детьми. Жоба – уйти с оттышек. Балабахшанын ерекшелега – налган. Разными активностями. Ну, типа там, пение hmm. или рисование. Ну, а также можно валяться в грязи и ковыряться. Мунда рисовать. куммен ойнайт, салат, найтат. үстін қалағанынша былғап кір қожалақ болып жүруге өздеріне барынша мүмкіндік береді түсте міндетті түрде ұйықтайды екен а взрослые просто в восторге потому что здесь они становятся свободнее счастливее и здоровее естімеген елде көп негізі елімізде балабақша болса сондай барар мәдің? Барат мен баратын едің мен де баратын не үшін мен мысал бармайтын едім себебі мен балабақшаға бармағам мен балабақшаға бармадым тек қана жаңағы мектеп алды даярлық бар ғой сол кезде бардым енді балабақша сол жерде ә, болатын ә, мен қарап қызғатын. сөйтіп ә, жаңағы іні қарындастарым ағамның балалары барды сол кезде қызығатын мә қандай бақытты балалар деп себебі менің ә, енді балалық шағым балабақшада болмағаннан кейін негізі ә, мен бес жасында барғанмын ғой мектепке ага. мен туралы бір қызықты факт айтайын барлық енді балалар жеті жаста алты жаста барып жатса мен бес жасымда мектепке барғам, неге екені белгісіз енді білімге құштар болдым ба ага. бала кезде үйдегілер де жібере салған сосын менде мынандай ой болатын ту бір екі жыл ойнамай қалыппын ғой мен деп кейде бір бір балалығым ұстап әлі де бар ғой негізі бойымда еркелік байқайсыңдар ғой кейде бір бала болғым келеді оны негізі ертең отбасылы болған кезде түсінесіңдер негіз шерхан сен қалай жалпы көңіл күйің жақсы көңіл бірақ енді да естімеген елде көп жаңағы жаңалықты көріп негізі мен кәдімгідей таңырқап таңқалып отырмын негізі білмеймін енді ол өткен шақтың ө, мәселесінде яғни өткен шақтың еншісіне қалатын дүние ғой бірақ енді да қазіргі кезде енді екі баланың әкесі ретінде Ө, оларға көңіл бөліп үм, бірге мультфильм көретін жастық шағыңдағы қалып кеткен дүниелерді қайтадан қолға алып оны ойымша енді ол бос уақытыңды ол жерге емес керісінше өзіңнің отбасыңа балаларыңа бөлген негізі тиімдірек деп ойлаймын бұл өзімнің өзің, жеке пікірім наргиз сенің айтпағың сәби болғым келеді сәби болғым болып тұр ғой енді ішкі дүниең мен кейде осылай бір әндерді тыңдаған кезде бір көңіл күйім құлазып қалады әсіресе жаңағы бақыт деген сенің бала күндерің иә yeah, әқандай тамаша сөздер the... қандай тамаша ән сөздер демекше, жақсы еріксіз, бір сөз ғой. көз алдыңа келтіреді иә yeah. қанша мысалы жасың қанша ұлғайып жатса да іштей бір іштегі бала ә, мысалы мен, мен мысалы внутренний ребенок дейді ғой енді yeah. қазір психологтар айтып жүреді соны бір ешқашан жоғалтпау керек сияқты mm -hmm. өзіңе сыйлық жасау керек мысалы соған бала сияқты қуану керек иә yeah. енді наргиз өзің психолог деп қалдың ғой енді студиямызға психолог маманды шақырайық сөйтейік ал құрметті көрермен келесі қонағымызды мархабаттың төріне шақырайық ол кісі қазақстандағы rtt маманы жалғыз жалғыз рtt маманы ұлыбританияда ғыл ғылыми диссертация қорғап келген психотерапевт ерхан міндетбай тамаша олай болса шақырайық қош мырза ассалаумағалейкум аалейкум ассалам қалыңыз қайырлы күн қайырлы күн қош келдіңіз аға ал төрлетіңіз жайғасыңыз рахмет қалдарыңыз қалай жақсы жақсы өзіңіз қалайсыз жақсы менде балабақшаға бармағанмынай бір сізде осындай бір сағыныш бар ма балалық шаққа қайта оралу балалық шақты әрнеқаңайтын шығар ау әр адам аңсайтын шығар балабақша ах балалық шақты аха балабақшаға барғандар балабақшаны негізі әрбір ересекте қазір ыыы балалық шақтан қалған бір травма бар дейді сол рас па енді травма деп қарасақ ол травма ал оны бір қалай бір опыт ретінде қарайтын болсақ тәжірибе ретінде бір тәжірибе жиналған бір тәжірибе өмірлік сабақ деп қарасақ бірақ бұл айтуға оңай да сен ол травма емес жай тәжірибе деп қарай сал деу бізге оңай травма алмаған адамға бірақ қараңызшы травма деген ол оқиға ол сыртта болып жатқан оқиға иә иә yeah? ал біз негізгі травма ол адамның ішінде болыватқан нәрсе менің оған реакциям сол болған нәрседе мен қалай реакция беремін қалай қабылдайсыз сон. қалай қабылдаймын қалай түсінемін тек қана саналы түрде қалай түсінемін емес менің жалпы ыыы ә, жүйке қалай оған реакция береді мхм ә... ерхан мырза тағы да қош келдіңіз жаңа енді сізді таныстырған кезде көрерменге сізді RTT маманы деп айттық қазақстандағы жалғыз енді жалғыз сол... лицензияланған RTT маманы десек. түсіндіріп кетіңізші қарапайым тілмен ол қандай маман немен айналысады RTT маманы RTT, бұл арт терапиямен қатысы жоқ көп шатастырып жатады Айтылы айтылуы ұқсас болғаннан кейін yeah. yeah. бұл ағылшынша үш әріптен тұрады Rapid Transformational Therapy, яғни қазақша айтқанда жылдам трансформациялық терапия дегенді білдіреді ха немен айналысады ондай маман RTT терапиясына психотерапия элементтері гипнотерапия элементтері кпт дейміз ғой мына когнитивно поведенческий терапия элементтері а -а. нлп нейролингвистический программирование нейробиология заңдарына сәйкес және RTT-дің өзінің эксклюзивті сондай әдістерімен қосылған сондай гибрид дербес терапия түрі десек болады аха бұны мен ұлыбританияда докторантура зерттеу жұмысын жасап жүргенімде арттдің негізін қалаушы мариса Пир деген кісі бар мхм сол кісінің өзінің тікелей шәкірті боламын А, яғни өзінің... жаңа шыққан мамандық қой жаңа деуге болады қазір біз кейде шатасамыз ғой психотерапевт психолог ө, одан бөлек регрессолог бар ө, соның барлығын негізі ыыы қалай ажыратамыз барлығы бір сияқты қай кезде кімге барамыз бірінші жаңа психолог психотерапевттерді айта кетейік иә yeah. психологтар жалпы профилактика үшін психолог мамандары өте қажет бізге бүгінгі таңда елімізге өте қажет мхм mm -hmm. өйткені ә, аурулардың негізгі ең жаңағы несі ол менталды денсаулық дейміз ғой uh -huh. осы алға басайын деп жатыр енді no. жорамал бойынша иә yeah. әрине өкінішті жағдай бірақ бізге ондай мамандар қажет енді психотерапевтке қашан барады сізде бір шын мәнінде бір менталды бір ауру болса ол қандай ауру біздейді, бір нақты, алақша, нақтаға, мысалға бір фобияны алайықшы немесе yeah. сіз апатияда жүрсіз yeah. депрессияға кету ықтималыңыз бар яғни жолындасыз иә иә немесе уже yeah, депре... yeah? yeah, депрессияда отырсыз негізі көп жағдайда осындай айта кетейікші бізде депрессия депресняк деген сөздер бар иә yeah. ме <laughs> yeah. мен тәжірибемде айтатын болсам мен мысалға бүгінге дейін енді бірнеше мемлекеттің адамдарымен не өткіземін і ә, сеанстар консультациялар өткіземін ә, маған келген клиенттерде депрессияда жүрмін деген адам ә ах депрессияда емес тресс ә. ал депрессиядағы адам өзінің депрессиядағы екенін білмейді ә -Ә. сондықтан депрессияға түскен адамды көп жағдайда туыстары достары оны бірінші кімге апарады психотерапевтке апарады м жаңағыдай кпт элементтерімен ба басқа психотерапия элемент терапиялармен емдеуге келетін болса ол емдеу жұмысын жасайды болмаса дәрі болатын болса психотерапевт маманы да ол дәріні бере алады негізі да иә yeah. болмаса психиатрға кетеді ол жақта енді жағдай біраз ауырлау мх депрессияның де? белгілері қандай жаңа айттыңыз ғой аға өзіңіз депрессияда жүргенін өзі білмейді деп білмейді сырттан қалай байқауға болады депрессияда жүрген адамды қандай белгілері барлығын санап өтпей ақ қояйық негізі ол жерде мен қателеспесем енді американдық ы жүйе бойынша бір тоғыз ә... белгісі бар белгінің жетеуі ма болу керек егер де ыыы ә... сенің әдеттегідей энергияң жоқ бұрында бір нәрсеге қызығып жүретін едің иә yeah. айына бір рет жаңағы балыққа барасың дейікші ол мүлдем жоқ тәбетің нашар mm -hmm. тәбетің тартпайды иә yeah. ұйқы нормаң бұзылды иә ыыы қызығушылық аз байланыстан иә yeah, адамдармен байланысқа шықпайсың бөлмеңде оқшауланып жатасың мхм mm ыыы -hmm. ұйқы мәселесі де немесе көп ұйықтауға тырысасың иә yeah. бұл да бір белгі болуы мүмкін бірақ ұйқының сапасы жағында бұл жақта сұрақ қаншалықты сапалы ұйқы болып жатыр оны білмейміз мх міне осылар болатын болса немесе бізді көріп жатқан көрермендерден ыы туыстарыңызда біреулерден осындай байқасаңыздар маманның көмегіне жүгіну керек өз өзімізге диагноз қоймаймыз бұл маңызды менде анау бар екен мынау бар екен негізі адам психикасы сондай бізге қазір бір маман келіп х бір нәрсені айтса біз мынау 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 менде бар деп көріп аламыз иә ондай бар ондай маған клиенттер де келеді менде мынау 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 бар дейді а деймін одан кейін маған кәне анықтамаңды әкел бұл диагноз қашан қойды кім қойды десем иә өзім қойдым дейді мен, google гуглдан оқып ал диә көрдіңіз бе білем деп ойлаудың зияны бар одан сайын білмеген жақсы иә күйзеліске түсуге жалпы ө, көбіне себепкер болатын мынау әлеуметтік желі секілді себебі мынау әлеуметтік желіден адамдардың жеткен жетістігі, не күшті өмірді көрсетеді ғой көбі yeah. көресің де әсіресе мынау үйде отырған ө, немесе декреттік демалыстағы адамдар ашуланып содан бір басылатын сияқты күйзеліс депрессия дегеннің барлығы әлеуметтік желіе қарап па иә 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 қараңыздар бұл әлеуметтік желіні кінәлап отыру да бізге жараспайтын шығар себебі біз оны жақсы жағынан қолдануымыз керек мхм ол да бір белгі қараңыздар да бұл өйткені әлеуметтік желіні андай жатыр деу демек біз оны дұрыс жағынан қолдана алсақ дайын бола алсақ Ұғым. біз оны өз пайдамызға шеше аламыз жаңағы нәрсе адам соған қарап бір уақытша болса да бір нәрсе басады дедіңіз ғой м бұл нәрсе бар жарайды ол үйде отырған жаңағы балалы аналар немесе декреттегі аналар ол соған қарап бір мәлімет алуы мүмкін яғни майкролернинг дейді ғой қазір микрообучение ма қалай а -а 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 -а. мен жаңағы 45 бес секундтық рилстан бір нәрсе үйреніп аламын yeah. біреудің постынан оқимын дағана мен біліп аламын қараңыздар білем деп ойлау пайда болады да одан кейін ол тақырыпта адам кітап та оқымайды mm -hmm. па курстарды көп оқып алады білім сияқты бір нәрсе келеді бізге yeah. бірақ ол дағды емес әлі mm -hmm. бізге сіңген жоқ біздің ол жағынан бір тәжірибемізге апармайды бір әрекетке апармайды жиналған сайын сенің неғұрлым көп нәрсе білем деп ойлағаның сайын ол кері әсерін беріп жатыр мхм бұл екі нәрсе айтайыншы кері әсерін беріп жатыр себебі адам өзі дайын емес оны сіңіруге мхм екінші жағынан іштегі стрессті басу үшін әлеуметтік желінің жеңіл дофамин алуы ләззат алуын қолданып жатыр түсіндіңіз бе яғни нейробиологиялық тұрғыдан қарайтын болсақ дофамин бізге керек бізді таңертең оянғанда бізді ұйқыдан оятып мен мына жаққа келуім керек деген нәрсе дофамин аха сіз мысалға жұмысқа келерде бүгін таңертең таы сіз былай іздедіңіз бе ыы маған мотивация керек жұмысқа бару үшін мотивационный ролик қарап жіберейінші вот күлкілі да негізі иә олай жасау күлкілі ғой адамға иә иә профессионалдар үшін күлкілі нәрсе иә демек бұл бәрімізге күлкілі болу керек та біз мотивация негізі ол қайда сырттан емес біз іштен іздеуіміз керек іштен бірақ сол ға. дофамин бізге жеткіліксіз болған кезде біз оны уақытша бір жақтан басамыз неліктен стресс көбейеді кортизол көбейеді аха неге үйдегі жағдайға менің қарым қатынасымнан менің реакциям қалай менің денем солай реакция беріп жатыр иә енді соған келейік бағанағы білімді жинап алды иә yeah. ол дайын емес дегенге келейік біз еш ешқандай адам үй соқпайды ғой анау фундаментін дайындамай фундаменттен бұрын жерді дайындамай Қүхі. ал біз әкелейік тағы строй материалдың бәрін жинай берейік жинай берейік жинай берейік пайдалы ғой деп иә yeah. маған бір күні мынау маған крыша болады шатыр болады десек түсініпатсыздар ма айтқым бір теңеу ретінде ә иә иә түсініп отырмыз аха ол сондай одан кейін бізде үлкен бір қоқыс жиналды и ол біздің неде вроде бы бар бірақ қолданыста жоқ яғни фундаменті дұрыс қалыптаспаған дейсіз ғой иә фундаментті қалыптастыру әр адамның әр кезеңдегі ішкі халіне байланысты тамаша Құрмет, ә, демек ерхан мырза жаңа артит маманы деп айтып отырық иә тез арада жа, жылдам жылдамжылам Трансфа... трансформациялық терапия ға. трансформациялық терапия айын, трансформациялық терапия деген ол өзгеру қарапайым тілмен айтыңызшы қалай мысалы жаңа дофамин деп отырсыз енді бірақ қазір енді мен білмеймін бірақ дофамин гормоны бөлінбейтін жандар бар үнемі кортизол үнемі жаңағы стрессте жүреді ә, бір тіпті қуанышты нәрсе болып жатса да өмірінде Қуан, қуануды білмейді мысалы себебі адамдар соны ұмытып қалған сияқты кішкене мхм иә себебі бізде анау жан жағына қарай берсең әйтеуір анау анау депрессия туралы айтып жатыр анау стресс туралы айтып жатыр ы бүкіл жарнама сол жайлы мысалы соны енді қарапайым өмірде қалай сол дофаминді қайта алуға болады сол жайлы айтып өтіңізшікүшті күшті сұрақ мен былай айтайыншы жалпы батыс болсын америка болсын біз қоғам негатив сөйлеген адамды ұнатпайды аха өйткені оның аурасы энергетикасы жақсы болмайды иә yeah. ал ө, біздің қоғамға келетін болсақ негатив айтатын болсақ ө, біз оны жақтауымыз керек сияқты иә мысалға күн ысып кетсе күн ысып кетті дейміз мхм күн суып кетсе күн суық <laughs> бір жағымсыз бір нәрсені айтамыз да и бұл норма сияқты болып тұр сондықтан жаңа айтқан сөзіңізге жауап ретінде айтып жатырмын қоғамды құрайтын біз ғой иә yeah. бірінші ортамызды қалыптастырайық біреуден талап ету емес бірінші біз бастайық иә yeah. қазір көріп отқан көрермен әркім өзіңізден бастаңыздар сіздерге жеткілікті ресурс бар негізінде мен сіздің сөзіңізбен келіспеймін дофамин мүлдем бөлінбейтін адам бар дегенді мен көрмедім дафамин бар кортизол да бар келісемін стресстік жағдай туғызатындар көп бірақ ә, біз фокус мынау біздің ы ә, зейініміз бар ғой зейініміз осыны б аламыз зейініміз қайда энергиямыз сонда міндетті түрде әр адамның жүрегі соғып тұрған осы бағдарламаны көріп отырған жағдайда болса демек оның қуана алатын давайте бір он факторды табыңызшы он нәрсе мен мынаған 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 бүгін қуана аламын осының өзі сіздің дофаминіңіздің артуына себеп болады яғни ә, мені қуантатын мына нәрсе мына нәрсе деп жазамын сосын ha". деп не істеген Көр, кезде жаңағы кезде көрген нәрселерді сол кезде дофамин бөлінеді мысалы иә yeah, ы таңертең ұйқыдан ояндың ол да жақсы иә yeah? yeah. күнді көрдің күннің көзін ол да тағы бір жақсы жаңалық кофе ішіп мысалы ләззат алуға болады таңертең mm -hmm. ә, душ қабылдап иә өзің жаңағы денеңе бір ол да бір терапияның бір yeah. Yeah. түрі ыыы ә, айнаға қарап тұрып күлімсіреп сенің қолыңнан бәрі келеді бүгінгі күн өте керемет өтеді деген бір установка дейді ғой иә сондай бір өзіңе бір команда беруге болады yeah. yeah. міне осы нәрселердің бәрінен дофамин алуға болады иә солай ғой күннің көзі өте күннің көзін тұрақты түрде кем дегенде 20 минут күн шыққаннан кейін кем дегенде 20 минут үйдің ішінде емес далаға шығып тікелей күннің көзін күнге қарау емес күнге қарамаймыз көзге зиян күндің ага. күннің көзін тікелей алу және осыны ұзақ уақыт қайталау бізге тұрақты дофаминнің келуіне себеп болады д витамині дәрумен тек д витамині ғана емес күннің көзі көру жалпы басымызда бізде бұл бізде депрессиядан қорғайтын алдын алатын нәрсе десем болады тамаша бұл тегін тамаша енді ерхан мырза жасы да кәрісі де кішкентай бала да бала шаға да қартайған ата әжемізде барлығы негізі агрессияға жақын ашушаң бір нәрсе айтсаң тез ашуланады жалпы осының барлығы неден пайда болады ашудың барлығы агрессияның барлығы түсінікті тілмен айтқа кішкентай баладан қарайсың енді бір ол да бір агрессия танытып жатады ашулы ашушаң неден пайда болады осының барлығы жалпы осы мәселенің емі бар ма емі де шешімі де бар аха мен әрдайым айтатын нәрсем ыы ә, кез келген мәселенің шешімі кілті адамның ішінде мына жақта дәрігерлер көріп отырса ә, олар білет барлығы ә, симпатика парасимпатика деген нәрсе бар аха яғни yani, парасимпатика деген ма, парашют сияқты ойлаңыздаршы mm -hmm. парасимпатика. ол мен демалуым келкі жүрек соғысым орнында мхм mm -hmm. жүзімде күлкі мен сіздермен айналамдағы адамдармен қалай отырам, байланыстамын иә yeah. yeah? ас қорыту орнында дененің өз өзін емдеу процесі осы жерде болып жатыр ха uh -huh. бұл парасимпатика иә yeah. екінші симпатика 23 үшінші қаңтар күні алматылықтар түнде болған оқиғаны біледі бәрі иә yeah жер сілкінге не болды жүрегіміз соқты киімнің бәрін тастадық тағыны не болды тамақ жеп жатқан жерінен бүкіл ішкі ресурс қайда кетті кортизол бөлінді адреналин бөлінді жүрек соғысты дем тарылды тез тез yeah. и үлкен бұлшық етке қан жүгірді дағыны мен қаштым далаға иә yeah. неге біздің психика жалпы түп санамыздың біздің жеке жүйеміздің ең бірінші функциясы не бізді аман сақтап қалу яғни сигнал келді дейсіз ғой иә ол автоматом болады нәрсе бұл бейсаналы түрде болады мысалға қазір сізде отырсаңыз мына жерде мынау микрофон емес өрмекші деп ойлап қалсаңыз сізде бірден реакция болады ойланбайсыз оған ойлануға уақыт жоқ ол жерде миллисекунд бұл бүкіл табиғатта адам табиғатында бар нәрсе ол пайдалы егер шын қауіп келсе иә бірақ қоғамда бүгінде шын қауіп емес мен ойлап тапқан жасанды қауіптер бар аха So, Сол жасанды салай... қауіптерден агрессия пайда бола ма қазір айтамын Қа ха ол өмірлік біздің сценарийлар бар кейін иә yeah. кішкентай бала біреуді көшіреді uh -huh. Біреуді қайталайды иә yeah. егер ол көргені агрессия болса ол соны қайталайды мхм uh оған -huh. бала кінәлі емес біздің түп санамызда бізге ең жақын сценарийді алып береді мхм яғни баланы біз өзіміз үлкендер тәрбиелейміз х енді ол uh екі екі состояние түсінікті ма екі хал иә yeah. бірінші парасимпатика жақсы екінші uh -huh. симпатика қоылды yeah. ғой үшіншісі бар көбісі осы үшіншісін айта бермейді үшіншісі, үшіншісі бұл да парасимпатика ну жүрек соғысы не норма сияқты бірақ мен жабықпын uh -huh. мен қатып қалғанмын yeah. иә үйден шықпаймын uh -huh. тұйық мен тұйықпын мен өз ойымды да айта алмаймын мен өзімді uh -huh. тыңдай алмай қалдым иә yeah. өзімнің не қалапжатқанымды сезбей қалдым мхм uh -huh. дофамин жоқ деп жатқаныңыз осындайлар әңгіме қайда жатыр аха <laughs> бұл <laughs> бірде тұрып бірден үшке секіріп кетпейді екі арқылы өтеді қалай біздің денеміз кішкентай бала атанасы анасы ұрысса ата оны критиковать етсе оған күш көрсетсе немесе оны жаңағыдай жазаласа орынсыз жерде балада не болады жаңағы бей или беги деген бар ғой жаңағы агрессия иә ол ата анасына алмайды одан қашып кете алмайды бала иә не істейді бөлмеге барып тыныш отырады мхм одан кейін қонақ келет бір күні қонақ келген кезде ол бала шыға ма сол жерге мхм әрдайым критика еститін ата ананың н яғни шықпауы да мүмкін ғой шықпайтын шығар енді іштей тынып бұл бала осындай деген балаға бұл бала осындай қонақ келсе үйінен шық бөлмесн шы тұншығып иә енді айтар ойын жеткізе алмайтын хлді ғой негізі сау психиканың істеп жатқан нәрсесі х ол өзін қорғауға тырысып жатыр иә бір мысал айтайыншы мысық жүгіріп жүр тышқанды қуалап жүр қараңыз тышқан бір қашады екі қашады ага. мысықта қандай симпатика ода игровая вот ойнап жүр ол иә yeah. ал тышқанда өзін сақтап қалғысы келіп жатыр ага. тышқан біре қашады екі қашады үш қашады ага. қаша алмайтынын білгеннен кейін оның түп санасын не істейді оны қатырып қояды құлап қалады ал мысыққа құлап қалған тышқан емес. Түркет, түркет, жүр, ага. қызық емес түртеді түртеді оған ұшып жүрген ойнап жүрген көбелекті қуалап кетеді та мәз тышқанда аман қалды иә yeah. тышқан үшіншіге түсіп кетті байқасаңыздар ха uh -huh. бұл адамда да болады да осылай иә керемет мысал тамаша тамаша агрессия қайдан пайда болады ол осы нәрселер қайталанады uh -huh. қайталанған нәрсені біз автоматом түрде қайталаймыз uh -huh. біреу агрессия болды сондықтан осы бағана білімнің де қонбай жатқаны осы хал деп жатырмыз ғой х uh -huh. өзімізге қарайықшы мен қай халдемін үшіншіде көп боламын ба екіншіде боламын ба әлде біріншіде ме яғни осы үш дүниеден агрессия туындайды ғой үш халден білу uh керек -huh. күнделікті осыған кіріп шығамыз бұл қазір мынау uh -huh не сияқты ыыы лестница сияқты біз түсеміз де шығамыз түсеміз де шығамыз тамашата кешке екіде боласың ғой мысалы сондаиә едемей қалған адамдар ашыла бастағанда оларда агрессия пайда болады рахмет енді ерхан мырза енді алтындай уақытыңызды бөліп келгеніңізге көп көп рахмет өзіңіз айтпақшы енді үштен бірге бірден үшке ойнап жүріп жүре берейік ең бастыс ең бастысы бірде болайық иә тамаша енді әріптестер ерхан мырза келгеніңізге көп көп рахмет сіздерге де рахмет сізді енді студиямыздан шығарып салмас бұрын өзіміз көрерменмен қоштасып алсақ а жақсы сұлулық болмысымызда өзгеге көрсете білейік ізгілік жүрегімізде бәрімен бөлісе жүрейік татулық көңілімізде бәрімен келісіп жүрейік мархабат аман сау болыңыздар келесі кездескенше тұман тұман толы күмәндар сен кеткелі қалыңдады тұманда қалай отбасылық өмірін қалай өмір сүріп жатсыңдар аспан жаңбырлы түткі жастарын есігін қағып тұр жүрегіңнің ашпадың Басқа мен, басқаша өмір бастадың маған берген уәделеріңді де тастадыңаы орамалмен н шын басыңда орамалын мен сен үшін жүрегіммен бағаладым қаламадым шынында қаламадым ең соңғы рет бұрылып та қарамадың қолыңда жүзік басыңда орамалын мен сен үшін жүрегіммен бағаладым қаламадым шынында қаламадым ең соңғы рет бұрылып та қарамадың кеттің ұзатылып ыстырыңнан ойыңды аулақ ұста әр түрлі қиялдан келіп тұр хабар алып егер сағынсаң ыстық ұяңа күнім ыстық ұяңнан ал жағдайы қалай көңіл күйіңн ерке қызы едің туған үйімнің бұл саған жазылған соңғы түйыным қош бол күнім бекерге қиылдыңжүбасыңда ораман жүрі мен ұр бұрылтаған қолыңды жүсіп басыңда орамалың мәні сен үшін жүрегіммен бағаладым